Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз бұл Абай хакімнің 175 жылдығына байланысты хакімнің артына қалдырған, жұрағатына қалдырған 45 қағидасын талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданатын сөз 37-ші қара сөз. Біз алдында осы екі азаматпен бірге талдаған болатынбыз, аяғына жете алмай белгілі бір уақыттың әміріне бағынғандықтан беліне кілт түзген жайымыз болған. Сондықтан бүгін біз осы қағиданы ары қарай үндетіп аяғына жетсек деп отырмыз. Әдетте бұл қағиданы талдасатын менің әріптестерім, бауырларым, белгілі прозаик, жас жазушы Есбол Нұрахмет, ақын Арман Шеризат. Енді екеулеріңізді білесіздер. Біз шамамен осы закон қуаты деген жеріне келдік ау деймін. Содан ары қарай індетіп алып кетсек. 12-ші. Жоқ, негізі закон қуатына қарай келдік, өйткені ол жер талданған жоқ. Абай бұл өзі 23 қағиданың басын біріктірген бір мақал мәтел секілді бір сом ойды біріктірген ой, бұда бір белгілі бір желісі жоқ. Солай ғой. Сондықтан әрбір ойлары жеке трактатқа пар деп айтсақ та, жеке қағидаға пар деп айтсақ та болады, өйткені бұл енді сығымдап айтқандағы асыл сөздер ғой. Осы жерде біз закон қуаты қолымда, егер мен закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезі түзеліп болмайды деген кісінің тілін кесер едім деген сөзімен кеп тоқтадық ау деймін. Шындығында бұл бір сол жерде де шығын шығарып айтып өткенбіз, негізі биліктің қандай деңгейде құзыретті екендігін, қандай деңгейде пәрменді екендігін әйгілеп тұрған, ашықтап тұрған сөз ғой деп есептеймін. Бізде жалпы өзі билік көбінде бір халықты ұрсатын, оны жасқайтын, оған өзінің бір әмірін жүргізетін дүние секілді болып сезілетін маған кейде. Сондықтан шығар біз өзімізді бір биік адамды көрсе жалпақтап жүгіріп, алдарынан орағытып жүгіріп жүретінбіз. Шындығында келгенде биліктің табиғаты дегеніміз белгілі бір арман мұраттарды саттандырудың, жүзеге асырудың ол құралы, инструменті. Классикалық мәдениет бойынша да солай. Бізде енді көбінесе мына билік өзінің қолынан, көп нәрсенің қолынан келмегеннен кейін, немесе өзінің белгілі бір кәделі, белгілі бір жұмыстарына, бас пайдасына жүзеге асырғандықтан, осы нәрсенің өзін кейде жалт беріп басқа бағытта түсіндіруге тырысады. Мысалы осы аяғы бір тіктелмей келе жатқан дүниенің бірі біздің мемлекеттік тіл мәселесі. Мысалы сонда да айтамыз, қазақ қазақпен қазақша сөйлессін дейді. Жаңағы 30 жылдың бедерінде аюға да жаңағы тіл үйретуге болады деген сөздер жиі айтқанмен де көшеде сөйлеп жүрген біз қазақтың тілін көрмейміз. Шындығында да солай енді. Осы секілді мысалы қазақтың белгілі бір экономикалық тұрғыда оны дамуына да қазіргі мына табиғаттың белгілі бір жағдаяттары әсер етеді деген сөздерді айтып жатамыз. Экономикаға кедергі жасайды, Астана дегеніміз саздың үстінде орналасқан деген секілді дүниелерді айтып жатамыз. Не болмаса біздің тіпті қазақтың жеке бір саяси моделіне кейде қазақтың аграрлық өмірден шыққан генетикалық бір нелерін соны қосарлап, сол біз кеше ғана көшпенділіктен шыққан сондықтан провинциялық бір ойлау, қалалық ойлау деген әлі бізде жоқ, бізге әлі сол немесе біз әлі жас, біз ел болғалы бір 30 жыл ғана болды, шықырымызды көтеріп алайық, аяғымызды тіктеп алайық, буынымызды босатып тіктеп алайық деген секілді әйтеуір осы секілді бір сөздермен өз өзімізді көп алдарқата береміз. Шындығында Абай болғанда осының барлығы өтірік. Мен айта аламын, закон қуаты қолында болса түзелмейді деген адамның тілі кесерім деп биліктің пәрменін асқақтады. Нақты табиғаты көрсетіп отырған сөз қой деп есептеймін өзім. Осыға байланысты сендер не дейсіңдер? Бұл енді сіздің сөзіңізге, сіздің ойыңызға мен толықтай қосыла отырып өз ойымды айтсам. Дұрыс, сол ғой. Сіздің вариантыңызда, сіздің нұсқаңызда көкейге қонымды өте санаға жұғымды нұсқа деп есептеймін, бірақ менің өзімнің ойымша бұл жерде закон қуаты дегенмен бұл жерде мінез, адам мінезін түзеп болмайды деген екі, осы бір сөйлемдегі екі сөз ерекше назар аудартып отыр ғой.
Осындағы закон қуатын осыншалық көтері айтуының бір себебі сол кездегі мына отарлық халіне де байланысты болуы мүмкін. Өйткені қарап отырсаңыз, қазақтың өз басында теңдік болған жоқ. Қалай деген күннің өзінде жаңағы орыспен қатар қойған кезде қазақтың құны жоқ еді. Ол билеуші сол билеуші ұлтпен қазақты санастырған алашордашылар ғана болатын. Қазақтан да білімділердің шығатынын, естілердің, дарындылардың бар екендігін көрсеткен. Сондықтан бұл жерде Абайдың закон қуатына осыншалықты үлкен акцент беріп отырған себебі сол дәуірдегі атмосфераға да байланысты шығар деп ойлаймын. Бұл бірінші жағы. Екінші сөз, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім дейді. Яғни бұл деген сөз, жағы Абай өзінде айтады ғой, енді атанамнан сүтпен біткен мінезім оны қалай түзейді деп отырсың дейтін сөзіміз бар ғой енді өзіміздің. Аталы сөзіміз баяғыдан айтып жүретін. Сүтпен біткен мінез сүйекпен кетеді деп. Өзімізді де көп ақтаймыз ғой. Иә, өзімізді де көп ақтаймыз. Мінезім осы, енді не қыл дейсің деген секілді. Осы нәрсеге Абайдың айтып отырған жаңағы аргументі былайша айтқанда, ол Абай мінезді түзетуге болатынына бек сенімді. Осында жаңағы Мағауияның естелігінде де бар. Мағауин деп қой, кімнің Тұрағұлдың естелігінде жаңағы Абайдың 40-тан аса келе өзінің мінезін түзете бастағандығын, бұрынғы жаңағы қатал несінен, қатты мінезінен енді жұмсарып кішкене сондай бір кепке түскенін, соны жаңағы неден байқаймыз? Осы Тұрағұлдың естелігінен байқаймыз. Сонда Абай бұл сөзді бекерден бекер айтып отырған жоқ қой. Әуелі өзінің де мінезін түзей алғандығынан айтып отыр ғой. Сосын барып адамның мінезін түзеуге болады деп өзгелерге былайша айтқан кезде өзінің үлгісін көрсеткені шығар деп ойлаймын. Енді осы жерде шындығында қазақтың осы мінезін түзей алатындай белгілі бір оғымдарға ұйталатындай закон қуаты. Закон қуаты, осы біздің саяси билікте осы бір оғымдар. Менің түсінігімден сіздікі де солай шығар. Менің түсінігімде бұл закон қуаты ең акцент түсіріп тұрған сөз секілді. Дүзелдік па біз? Дүзей алды ма бізді? Мысалы, бұл жерде бір күрделі нәрсе. Мен айтар едім, мінез деген нәрсе. Бұл енді екі түрлі болса керек. Жалпы бұның астары, өйткені адамның болмыс деген дүние бар ғой, жаратылыс, болмыс. Бұл енді ол туа бітті. Адамда өзі туа бітті болатын қасиеттер, бір ерекшеліктер болады адамда. Ал енді өмір сүріп отырған ортасына байланысты, айналасына байланысты, жаңағы дүние танымына байланысты қалыптасатын мінез болады. Бұл енді Абайдың жаңағы закон қуатымен түзейді деп отырған мінез жаңағы ортамен, жаңағы көрген білгенімен, дүние танымымен қалыптасқан мінезді айтып отыр бұл жерде. Сондықтан жаңағы соны, мысалы оған бір ғана мысал келтіруге болады. Кешегі отаршылдық кезең мысалы қазаққа қандай мінез қалыптастырды? Мысалы сол кездегі кешегі кенесарылардың заманында хандық билік, одан кейінгі құлаған хандық билік, құлағаннан кейінгі жүйе адамдарды қандай мінезге апарды? Көрдіңіз ба? Ойлағаны айт пен той, ыржаң қылжаң, ит мінездейтін тағы да Абайдың осы мінез жөнінде көп айтады. Сондықтан мысалы Әлекеңнің енді ғажап сөзі бар ғой, ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден дейтін. Сондықтан мен айтар едім, егер адам жаңағы дүние таным Әлекең сияқты, әрине алаштықтар сияқты болмыспен, солар сияқты ұлттық дүние таныммен кемелденген рух болған кезде ол мінез ғажап мінез. Ол айнымайтын, ол бір сөзділікте ұсталатын принцип үшін өмірін құрбан етуге бар мінездер. Ал жаңағы ондай кемелденбеген, бұл жерде жетілмеген рухтың әрнеге еліктеп болмаса, жаңағы Абайдың ана заманға жаман күйлемек дей, бір әйтеу ана бай болысқа жақсан болды,
ана интернетте окуп жүрдө баласын жаңагы айтып ошо элге бир башчы болсам мен сонун сону мен мына элди бийлесем шыбык менен айдырсам дейтин ишке бир куулуктан калыпташкан сондай бир бири-бирин куртуп болустукка мен жетсем дейтин осындай күндөстүк мүнөз калыпташты го кайткен күндө де менимче сол мүнөз бизди осы башка душпан эмес казактын өзүн куртуп жаткан осы кешеги калыпташкан осы мүнөздөр биздин боюмуздан әлі күнге дейін арылмай келет. Биз тәуелсіздікке жеткенімізді ұлт ретінде жариялаған мен әр адам өзін сезін алған жоқ. Неге? Өйткені ол түсінген жоқ. Өзінің жаңағы толық жеке адам екен, оның жеке пікірі бар, оның жеке болмысы бар, табиғаты бар дейтін ерекшеліктерді біз баса назарға алмай бара жатқан сияқтымыз. Сондықтан бұл енді жаңағы кешегі бізді күшпен, заңмен, отаршылдық жүйе арнайы мақсатты түрде өзгерткен болса сол ұлтты. Қайтадан біз мақсатты түрде ерікті қазақты, еркін қазақты қалыптастыратын қоғам орта қалыптастыруымыз керек. Онсыз болмайды. Адам пікірін айтудан, өзінің жеке жаңағы мен айтудан жасқанатын болса, демек біз ол мінезді қайтадан оралтамыз. Онда біз жеке адам дейтін ұғымнан да айырылып қалатын сияқтымыз. Şundan da келгенде өз бийлик деген сөз бийик деген сөздүн бир баламасы ғой енді. Бұл жерде мен закон деген қуаты деп отырғанымыз қолында құқығы бар. Соны сол кез келген арман мұратты жүзеге асыра алатын, үстемдікті жүргізе алатын адам, яғни саяси аппаратты айтып отыр деп есептеймін. Сондықтан бұл қалай болғанда да осы соған бармақ адам, сол жорда жүрмек адамның қолында үлкен пәрмені бар. Енді ол қалаған ұлтты шынымен де сол белгі арқылы жасауға болады. Мысалы, біздің түсінігімізде жаңа генетика шешетін болса, жаңа кірі адамның белгілі бір атаны бір әке шешетін, баласындағы белгілі бір түсініктер шешетін болса, керек болса тектегі мәселелер шешетін болса, мысалы оңтүстік Корея мен солтүстік Корея деген бір нәсілдің адамдары. Бірақ сіз оңтүстік пен бүгін солтүстік Кореяның экономикалық дамуында, мәдени дамуында аспан мен жердегі идеологиясымыз бе? Сондықтан біз жаңағы қазақтың өзіне жауып, сендердің өздеріңе, мысалы шындығында осы қазақтың сөйлемеу мәселесі тікке қазақтың мәселесі емес, тікке саяси биліктің мәселесі деп мен есептеймін. Бүгінгі білім мәселесі де қазір біздің шындап келетін болса, менталитетіміздегі, мәдениетіміздегі бір кілтипандар бар болатын болса, ол саяси биліктің де оған қатынасы бар деп есептеймін өз басым. Сондықтан мына ұлттың өзіне қарай сырғытып, жеке өзінің адресатындағы шаруаны сырғыта бермеу керек дегенде мен осы жерде шегелеп тұрып айтқым келеді. Енді осыдан кейінгі біз екінші сөзге қарай жылыстайық. Хакім айтады, дүниеде жалғыз қалған адам адамның өлгені. Қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде бар жаманда көпте, бірақ қызықта ермекте көпте бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды дейді. Осы қалай болғанда да алдында оның алдыңғы Сократқа су ішкізген деген секілді, Януарыпты жаңа отқа жаққан деген секілді бір көпті сынаған Абайдың осы қызықта көпте деп екінші бір пікірді айтып отқанын көреміз. Енді расында адам өзі сол топ қауманының ішінде жүргендіктен одан кіндік үзіп кете алмайды ғой. Қуанышы да сонымен ортақ, қайғысы да сонымен ортақ болғандықтан. Бірақ мен осы жерде осы жалғыз деген, дүниеде жалғыз қалған адам дегенде айрықша осыға бір салмақ түсіріп асын сызып айтқым келеді. Не десек те, мына ақыл деген нәрсе, бұл өзі ақыл Алланың нұры десек, ол өзі көпке бітпейді, бұл өзі жалғызға бітетін шаруа. Солай ғой. Ал өзі шындап келгенде өнерді де жасайтын жалғыздар. Кейде дүниенің пайымы да, өнердің пайымы да жалғыздықтың ғана нарқымен анықталып жатады. Сондықтан да ал жалғыз қалған адамдың әрине жалғыздықтың бататыны анық. Біз осы жерде бір дүниені айрықша айтып алуымыз керек секілді. Бірақ қазақ дүниетанымында мына жалғыздық деген ұғымды жаратқанмен байланыстырып жатады. Оны өздеріңіз де білесіздер. Жалғыздық жаратқанға ғана жарасқан деген секілді. Енді қазақтың тағы бір екінші ұғымында осы идеалды құдай ұғымына ұмтылу бар. Кәдімгідей. Ол енді жаңағы өте биіктік болғандықтан адам жаңа идеалды дүниенің жаратқанның сабырын тануы асқыр, сабыр не болу, ғылымын тануы асқыр, ғылымына не болу деген секілді
көркөмдүгүн тануу аркылуу көркөмдүгүн ээ болуу деген секилди, ягъни сонун трансформация жасап аркылуу согун айналуу деген болду. Одон аргы жак кала берди, ар карай энтитетин болсо, типти Ясавидин устаз болгон Халаж Мансурдун Аннал Хаг угуму, ягъни мен кудаймын угуму бар. Ол Магжанда да сөйлөптүр. Жаңагы өзүм Куран, сөзүм Куран багынамын, сөзүмө өзүм Таңгыр табынамын өзүмө деген, өзүнүн ички эги мени. Осы жерде Абайдың да мысалы біз өлеңдерінен байқаймыз, адам Абайдың мысалы күнітін ойымда бірақ Тәңірі өзінен тықылған оның әмірі деген адам мен Алламның болмыстың бірге бір Алла мен адам болмыстың бірігіп кеткен ұғымдарында көреміз осы жерде. Яғни Алланы адамның бойына қарай сіңіру, өзінің бойына қарай трансформация жасау деген ұғымды біз байқаймыз. Яғни ол Алла әрине идеалды дүние, бір көркем дүние, эстетикалық дүние. O жерде бир ак жаңагы бирөөдү жазалайтын бир ар күнгө ар түрлүү көрүнөт го. Сондуктан мен бул жерде айткым келип отурганы, мына көбүндө биз мына жалгыздыкты Кудайды бир деп карайтын болсок, ал сандык сыйпаты болсо, анын болмыштык сыйпаты анын жалгыздыгы секилди. Яғни Кудайды биз бирден эмес, керек болсо жалгыздыктан издөөбүз керек. Себеби Кудайдын болмушу Кудайга айналган адам гана түшүнөт. Жалгыздыктын азабын тарткан адам гана жалгыздыктын маанисин түшүнөт. Сондуктан қалай болғанда жалғыздыққа ең қарсы нәрсенің бірі ол коллективтік сана. Ұжымдық сана. Жалғыздықтан ұжымдық сана өлердей қорқады. Олар автономды ойлаудан өлердей қорқады. Сондықтан олардың күні ұжымдықпен. Анаға пас береді, анамын жақсы көру керек, ананы сыйлау керек, анамен бірге жүру керек, анамен бірге фотоға түсу керек. Анау айтып керекті адам. Деген секілді. Бірақ осы жалғыздығы жанына батқан Абайдың қай шығармасында болсын байқалып тұрады. Рас қой. Абайдың өм бойындағы жалғыздық мысалы. Қалай болғанда ол махаббетті де жаңағы дүрдейтіп өзін өтемістен туған оны деп оны мұзатқан мінгенде жер қайысқан қол өтік деп мақтанғанмен де бәрібір ол шындығында жалғыз еді. Абайдың атадан алтау анадан төртеу жалғыздық көрер жерім жоқ дегенмен де бәрі моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшыным дейді. Осы жалғыздық. Бірақ осы жерде біз қалай болғанда да бір көңіл дем деп әйтеуір бір тиянақ қылып айтып отырғанмен де осы жалғыздық пен көп ұғымы бір біріне онша тоғыспайтын сыйыспайтын ұғымдар секілді. Сендер не дейсіңдер? Мысалы бір нәрсе айтуға болатын сияқты бұл жерде жалғыз бен көп ұғымы ғой. Иә. Меніңше осы көптік жаңағы топтық дүниеге жүгіретін адамдар өзінің жалғыздықтан өзінен қашып жүрген адам сияқты көрінеді шын мәнінде. Өйткені жалпы шығармашылық адам болсын, өнердің өзі болсын, ол жалғыздықтан жаратылады ғой. Өйткені сенің жеке өзіңмен өзің қалу, өзіңнің меніңмен сырласу, ішкі дүниеңе үңілу, өзіңді табу дегеннің өзі өз-өзіңе үңілу ғой, өзіңді зерттеу жаңағы. Бұл жөнінде жалғыздық жөнінде енді сіз жақсы жаздыңыз ғой кезінде осы зерттеп жалғы Құдаймен тілдесу деуге болады. Жалғыздың жары Құдай дейтін де қазақтың сөздері бар. Жалпы бір дүние бар. Мысалы біздің сезім дегенде, мысалы сезім біреуді жақсы көру, біреуді құрметтеу, тіпті жаңағы жаныңа жақын тұту, осының бәрі бір байланған бір-біріне шынжыр сияқты өмірдің бүйтіп цепная реакция дейді ғой, былайша айтқанда бір-біріне байланыс адамның. Ал сол жақындарың мысалы ерте ме кеш пе адамның келген туған адамның өлмегі хақ қой. Мысалы алыстау мүмкін, кету мүмкін. Сонда ол адам кетпейді, сенің соған деген сезіміңнің жартысы бірге кететіндей көрінеді. Мысалы ол адам дүниеден қайтқанда біздің қазақтың кейде мысалы Абайдың өз өмірін мысалға келтіруге болады жалғыздық жөнінде жаңағы. Абайдың өз өлеңінде, өз өмірінде Мағаштың мысалы қайтуы. Қалай әсер етті? Ерболдың қайтуы мысалы дос. Ана Абайдың өзінің 40 күн толмай өзінің кетуі міне. Бұның бәрі неден? Ол Мағаш өліп қалған жоқ, шын мәнінде Абайдың бүкіл Мағашқа деген сезім, құрмет, махаббат бірге кетіп қалып тұр ғой. Жер қойны көрдіңіз бе? Сондағы мен айтайын деген нәрсем шын мәнінде жалпы осы адам тәрбиесінде, бала тәрбиесінде болсын, жалғыздық деген нәрсеге адамды жас күнінен қалыптастырмай, біз өмірдің жаңағы мәні болсын, өзін іздеу болсын, із қалдыру болсын, миссия деген дүниенің барлығы алшақтап кететін сияқты көрінеді. Сондықтан осы мына
manaktar jönünde de biraz okup neткен дүнием бар еді. Сонда бізге мысалы бір қарағанда күлкілі бір тұрпайы көрінгенмен, солардың ұғымында бала күннен оларды жалғыз өзімен өзі сырласып, өз-өзіне үңілу, өз-өзін игеру деген дүниеге қатты мән беретіні көрінеді. Сонда олар жаңағы рухтың жетілуі дейді ғой, біз енді мысалы жаңағы топтық ішінде жүріп, ол жұмыс бір дәрежені қызметпен бірдеңемен өзі өлшеп жатсақ, олар ішкі дүниемен 4-ші деңгейге жеткен рух, 5-ші деңгейге олар адамның рухын жетілдіру мәселесімен қатты айналысады. Сондықтан мен айтар едім, бұл адамның өзін өңілу, мысалы кешегі Толстойдың Шәкәрімнің жалғыздығын қарап көрейік. Бұл жерде ешқандай бір қоғамнан қашу болмаса бір біреуден тығылып жатқан Шәкәрім жоқ, мысалы ол өліп қаламау деп бір қайғырып жатқан. Мәселе оның өзімен өзі қалып сырласу, оның өзін жетілген, демек жалғыздыққа қандай адам барады? Кемелденген, толықсыған рух барады. Міне сондықтан адам сонысын сезінген кезде ғана, соған үңілген қазды ғана, Құдайды таныған кезде ғана жететін бір биік қой деп есептеймін. Қалай болғанда да есеке осы сөз Абайдың өз портреті. Өйткені жалғыздықтан әбден жаны күйген, жалғыздықпен әбден белдескен адамның өзінің сом жүрегі, қан жүрегі түйіп шығарған мынау сыры. Ал енді оны жалғыздың мәнін ұқпаған адам жалғыздықтың, өйткені өзі мына шебер пәлсапасымен жүрген адам жалғыздықтың мағынасын ұқпайды. Шеберін білесің ғой, топтасу өмір сүру. Қазір біз өзі әдебиетте де топтасу мәселесі, саяси жүйеде де топтасу мәселесі ғой өзі солар. Олардың ана желдеріздің айтатыны сол ғой. Мына жалпы адам ішкі адамның мәселесінің бәрі өзінің ішкі эгосында ғой, ішкі менінде ғой. Мен арқылы өнер жасалады ғой, менін тану ғой. Жалпы керек болса мына біздегі кешегі жұмдастыру жүйесінің бағана біздің отар дұрыс айтып отырсың. Сол біздің жалпы ойлау формамыздың бәрін бұзып тастады ғой. Шындап келгенде біз мен деп сөйлейтін емес, қазақ өзінің ішкі мені деп сөйлейтін дүниеміз, біз деп сөйлейтін ғой деді. Ол біз деген кешегі жұмдастырудың сөзі болады. Ана үшін жауап беріп отырады. Адам өзінің ішкі мені. Сонда мына кімнің желдерізді айтады. Бізде ел теологияны тұра-тұра айтады. Теологияны антропологияға ауыстырғанда ғана асықпай, аптықпай отырып сөйлесуге болады дейді. Әуелі біз антропология, кіші менді біліп алайық дейді. Сосын бір теология жайлы айтуға болады дейді. Әуелі дейді. Сондықтан сен не дейсің бұған? Менің енді көп алып қосарым жоқ. Бұл жерде де шынымен де ғылым да, ой да, шығармашылық та жекенің ісі. Жеке адам шығады, оны топтасып ешкім жасай алмайды. Сондықтан бұл жерде жаңағы Арманды айтып отыр, ол Шәкәрімнің жалғыздығын. Бұл Шәкәрім жаңағы ішкі кеңістік оны өзгелерден бөлек тартып бар ғой, айналасын жаттандырып. Ал шын мәнінде сол жалғыздықтың өзінің мұңы бар. Ол адам қанша дегенмен де әлеуметтік жануар дейміз ғой енді. Біз екінші біреумен араласпай, екінші біреумен сөйлеспей, бір қарым-қатынасқа бармай адам жалғыз қалу қиын. Ол батады. Ал Абайдың жаңағы Шәкәрімнің жалғыздығы сол бір сөйлесіп, сөзін ұғарлық, өзін түсінерлік, пікірлесерлік адамның жоқтығы. Енді араласқан кезде де адам несі жаңағы деңгейі бөлек адаммен бәрібір араласа алмайды ғой, әңгімелесе алмайды ғой, сөз жарастыра алмайды. Оның тақырыбы бір бөлек, бұның тақырыбы бір бөлек, екеуі екі далаға лағады ғой. Сондықтан ол жерде де сол биіктік, адам қаншалық жаңағы терең деген сайын, қаншалық ғылымға болсын, өнерге болсын, терең деген сайын оның жалғыздығы да күшейе түседі. Шын мәнінде де сол жаңағы дүниеде жалғыз қалған адам адамның өлгені деп Абайдың айтып отырғаны, осы азапты басынан өткізіп соның азабына түскендігінен шығар. Қалай болғанда да осы мен біз ұғымдары деп ойлаймын, осы жалғыздықпен мен мен біз ғой енді шындап келгенде. Ал көбінде белгілі бір жаңағы қауманан еріп жусатып отыратын, сол өзінің стандартты тобыр пәлсапасы дейміз ғой, соны жасап алған адамға жеке адамның менінің дауысының керегі жоқ. Сондықтан қазір бізде де мешітте де мен іздеп отырған мешіт жоқ, ол бізді іздеп отыр. Біздер жүр ол жерде, мендер жоқ ол жерде. Мен іздеген адам олай болмайды. Ол жерде сол жаңағы садақа жәшігі шындықтар,
басқа нәрселер. Сондан енді ол үлкен әңгіме. Біз оған бармай қой, қалай болғанда Абай осы жерде ең осы сөзінде Гамлетті өзіне-өзіне сұрақ қойып отыр. Бастапқыға кім шыдайды дейді. Ал жалғызға кім шыдайды? Ал соңғысына кім азбайды дейді. Иә. Көріңіз бе? Бұл енді әбден. Иә, бастапқыға шыдап соңғысына азбаған адам нағыз адам деген. Сондықтан сөзді астыртын айтып отыр. Сондықтан Абайдың өзі заманға жаман күйлейді, замана оны илейді, заманды жаман күйлемек, заманды қайжан билемек деп сұрақ қойды ғой. Енді өз заманға күйлеген адамға заман өзіне керекті, қажетті адамды жасап береді. Заман өзіне функциясын тауып береді, А бірақ заманды билеу деген қандай? Иә, мысалы. Бұл өлеңде аламат өлем деп ойлаймын. Ендігі екіншісіне қарай жылыстайық. Жамандықты кім көрмейді дейді. Осы осының бір жалғасып кетті. Жамандықты кім көрмейді? Үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрсе де баян жоқ екені рас. Жамандықта қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың қыстың артынан, қары қалың қатты қыстың артынан көгім ол жақсы жаз келмеуші ме еді? Дейді. Осы жерде біз тағда жұбату. Иә, бұл енді өзін-өзі жұбату секілді. Жаңағы осы дүниені ұстап тұрғанда шындап келген үміт қой. Иә. Адам енді өз өзін солай алдар қатады. Қазір қаншада бір су тиген қайыстай жеке өміріңде болсын, жеке тіп саяси өміріңде болсын, шиелескен жағдаяттар болса да, бәрібір де сіз келер күннің бір шапағындағы үмітке соны жеңдіресің. Иә. Дүниеде әйтеуір жастар бар ғой, жақсы өмір бар ғой. Бұлай тұрмайды ғой деп біз ойлаймыз ғой. Тіпті баяғыда Кенесарыдан әбден азап шеккен қырғыздың бір жындысы айтты дейді ғой. Кенесарыдан сәл шыдайықшы енді. Бұл иттің ғана баласы өмір сүрсе енді 100 жыл өмір сүрер ғой деп өледі ғой деп айтты деген секілді. Сол секілді де бір адамға қатысты бір шындықтардың өзі сол адаммен бірге өзімен бірге кетеді ғой. Бірақ кеңістіктегі шындықтар ұзақ қой. Сондықтан Абайдың жаңағы сен асықты екен деп алла әмірін өзгертпес деген секілді. Адам уақытта ғана шындықтарға бағынғанмен кеңістіктің шындықтары мүлдем бөлек қой. Оның өзі келетін шындықтар бар. Қалай болғанда бұл жерде біз енді не десек те осы үміт. Иә. Үмітке, сосын үміт осы жақсылық пен жамандық бәрібір тепе-теңдік гармониясы деген ұғымдар. Енді не десеңіз де мен бір нәрсені білемін. Мына жамандық пен жақсылықтың бұл жерде қарым-қатынасы тұр ғой, әйтеуір. Қары қалың қыстың артынан көгім ол жаз шықпау үшін еді деген секілді. Бірақ осы дүниеде байқасаңыз жақсылық ешқашан да жеңбейді негізі. Кесесіздер ме, кеспейсіздер ме, мен білмеймін. Ол мына жамандықтың белең алып кетпеуіне, жамандықтың кәдімгі жаппай белең алып кетпеуіне, жамандықтың кәдімгі жеті басты айдаһарға айналып кетпеуі үшін өзін ептеп жегізіп тұрады. Соның жолында ептеп құрбандыққа барып тұрады. Арлы арына қарса, арсыз жеңеді деген ұғым осы ма деп ойлаймын. Қарасаңыз, көбінде жақсы адам жамандықтың жолында қиылады, өзінің жолын береді. Ол жамандықтың жолында қиылу емес, сол үшін өзін басын береді. Анан белгілі бір тепе-теңдіктер сақтап, адам кейде бір дән дұрыс адам үшін де өзінің жолынан тайып, содан жеңілген болып, ананың сәлде болсын ашуын басады. Осы жерде Абайдікі әрине адамды қайрайтайын, адамды адам қып тұрған өмірді үміт қып тұрған, тіпті қара шайға сүт қосқандай өңін көргізіп тұрған нәрсе үміт пен сенім. Бәріміз де содан тиянақ табамыз. Бәріміз де содан сол ғана біздің өміріміздің мәні енді. Басқа өмір өмір болар ма еді? Осы да Абайда да сол әйтеуір бір үмітке сүйеген бір сөзді байқаймыз. Не деп таратасыңдар осы? Осы сөз сендерге қалай көрініп отыр? Енді жақсылық пен жамандық деп оның өзінде адамның пайымдауына байланысты ғой, мысалы. Кейде жақсы деп жүргенің жаманға айналуы мүмкін, жаман деп жүргенің жақсы болып шығуы мүмкін. Мұның да мәселе қай тұрғыдан қарағанда, қалай үңілгенде деген сияқты. Таяқтың екі ұшы бар дейтінде әңгімелер бар ғой. Бірақ қайткен күнде де біз санамыз жақсы деп қабылдаған, жаман деп қабылдаған дүниенің бір энергетикасы бар. Ол адамның көңіл күйіне, адамның болашағына, тіпті тұтас өміріне, тағдырына әсер етуі мүмкін. Сондықтан мысалы өмірде кездескен қандай да болсын бір жаманшылық, жамандық адамға кедергі жасамай тұрмайды. Тіпті ең құрмағанда ең жеңіл түрі сіздің көңіл күйіңізді бір күнге тұтас мысалы бір дүниеге арнайым деп отырған дүниеңізді тоқтауы мүмкін, тоқырауы мүмкін деген сияқты. Сондықтан ал бұл жамандықтың дүниесі жаңағы ғана
қыстың орнына көктем келеді деп әдемі айтып отыр ғой. Жамандықтың орнын жақсылық баспай, ол дүние сіздің бойыңыздан көшпей тұрады. Ол энергетика сақталып тұрады сіздің бойыңызда. Сондықтан мен ойлаймын, мана қазақтың жақсылықты бөлсең қуанат, көбейет, жамандықты бөлсең азаят дейтін сөзінің де бір мәнісі осында жатыр. Өйткені мысалы жама бір қиянат көрдім, жаманшылық көрдім деп бұлтты күндей болып түнерген адамның жадырап күндей болып бір қуанышы пайда болмаса, оның жаңағы үміті де, сенімі де, жігері де жасып қалуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде Абай соның жамандықтың өзінде қайбір баянсыз болсын деп бір жағынан жұбанышта, бір жағынан шындығын айтып отыр ғой. Осы жерде Есбол үмітін үзбек қайратсыздық деген бір сөзді байқап отырсың ба? Бұл жерде қайратсыздықтың қайраты ғой, Абайда көп айтылады. Үмітін үзбектің өзі жаңа әрекетсіздіктен дейді ғой, әрекетсіздік адам үмітін үзеді дейді. Осы жерде біз осы жақсы дүниені, осы жақсы күнді өзі өзіміз армандаған сол шуақты күнді бәрібір де қайратпен сейілту керек деген ұғымда. Ол сіз жатып алып үмітін үзгеннен дүние келмейді деген сөзді біз аңғарып отырмыз. Бұл жерде адамның күрескерлігі керек, бәрібір де сол жамандықпен адамның тайталасы керек. Өйткені енді солай бір әрекет болу керек деген біз дүниені аңдап отырмыз. Өзінің арқан кейін тұсауға салып қойып жатқан Абай жоқ бұл жерде. Иә, жаңағы жерде сіздің бір пікір айттыңыз, жақсылық жеңбейді деп. Бұл дүниеде жақсылық жеңбейді деп, ылғи да жамандықтың жеңіп жатқанын көріп жүрміз деген сыңайдағы сөз ғой енді. Осы жерде дәл осы әділетсіздіктің жеңісі туралы ой тек қана сізде емес, бәрімізде де бар. Жалпы тұтас қоғамда бар. Неге? Осының неге деген сұрақ туындайды. Жаңағы жердегі қайратсыздық та осыдан пайда болады. Біздің ел болып қайратсызбыз. Үміт күтпейміз көп нәрседен. Ой, оны қайтесің. Осымен келе жатырмыз мысалы. Бір жөні болар деген секілді көнген, басын иген сондай кейіпте. Ал енді осыны қарап көрейікші. Егер жақсылық жеңбейтін болса, тек қана зұлымдық, жамандық жеңіп отыратын болса әлемді. Анау 70 мың жылдың алдындағы не теріп жүрген, жеміс теріп жүрген адамның терімшілер Homo sapiens бүгінгідей күнге жетер ме? Бүгінгідей заманға келер ме? Тек қана жауыздық жеңіп отырған болса. Жарайды, соғыс болды. Соғыстың өзі сабақ болды. Ал бізге неге осы көзқарас біздің санамызға неге орнап отыр? Оның себебі отарлық. Жалғыз-ақ отарлық. Отар болған елдің қолында әділет болмайды. Әділетсіздік бұл әділеттің кілті болмайды былайша айтқан кезде. Бізге заңды нұқып көрсетіп отырғанда, жол көрсетіп отырғанда біздің бүкіл құқымызды, өмірімізді, қашанға дейін өмір сүретінімізді, не нәрсені айтуға болатын, не нәрсені айтпау керек екендігінде нұқып көрсетіп отырған отаршыл орыс үкіметі. Анау патша заманынан тартып, кешегі 91 жылға дейін, кеңес үкіметінің соңғы күніне дейін. Ал сол инерция біздің бойымыздан әлі шықпай келеді. Бәленбай жылғы қайратсыздығымыздың инерциясы әлі күнге дейін біздің бойымызда 30 жыл өтсе де сол қайратсыздықтан әлі мойнымызды алып шыға алмай келеміз. Өйткені ол 300 жылдық отарлық 30 жылда шығып кетуде әрине оңай дүние емес. Бірақ декларациясыз отарсызданып саясаты жүрмейді. Отарсызданып саясаты мүлдем жүрген жоқ. Ал біздің әрбір осы Абай туралы болсын, кез келген туралы сөзіміз осы отарсыздануға бағыттану керек шығар. Дұрыс. Соның емі ғой. Иә, осының емі ғой. Осы Абайдың өзі сол кезде отарлықты көріп отырып, қайратсыздық, үмітсіздік, қайратсыздықтың үмітсіздік қайратсыздық дейді. Яғни біздің халық белгілі деңгейде өзінің қайратынан, қайратты ерлерінен айырылып қалды. Соның себебінен бізде үмітсіздік жайлады. Ол біздің ДНК-дағы белгілі бір ақпарат болып қанымызға сіңіп кетті әуелі. Кім көтерілді, соның басы шабылып отырды. Азаматтық қоғамның ең үлкен құндылықтарының бірі ол плюрализм ғой. Жеке адамның сөз бостандығының болуы деген мәселе. Ал егер біз азаматтық қоғам, өркениеттік қоғам, мәдениетті қоғам құрайтын болса, оның ең мүмкін алғы шарттарының бірі жеке адамның пікірінің айтылу мәселесі.
Ал енді біз демократиялық елміз деп айтқан мен де, сондай өрнегіміз бар деген мен де практикалық өмірде солай мен. Мысалы, мен сізге мынаны айтайын. Біз заң деген дүниені көп көлденең тұтамыз. Заңның аясынан шықпау керек. Заңмен жүруіміз керек деген сөзді. Бірақ осы жерде мына дүниені айтық, заңның өзі ескіреді. Заңның өзі адамның ішкі шындықтарына бағыну керек. Ішкі күйіктеріне бағыну керек. Ішкі қозғалыстарына бағыну керек. Мысалы, менің бір айтпақ өнім болды дейік. Дәл ақорданың алдына айтқым келді дейік. Бірақ сізге қандай да бір белгілі бір жаңағы ереуілдер демей ақ қояйық, жеке бір өзіңнің өніңді айтуды сізге, иә, әрине әкиматқа барасыз, тағы да бірдеңеге барасыз, ол сізге неге шығу үшін рұқсат береді. Рұқсат береді. Мысалы, ереуілге шығу үшін ба, пикетке шығу үшін ба, сізге рұқсат береді. Рұқсатсыз шыға алмайсыз. Егер сіз рұқсатсыз шығып тұрсаңыз, сізді алады да алып кетеді. Сонда сізге қай жерге береді? Жаңағы шығатын алаңыз қай жер? Ол анау қаланың шеті, Шанхайдың маңайы болуы мүмкін. Немесе Шунганың бір көшесіне беруі мүмкін. Адам аттап баспайтын. Бірақ осы жерде шыныңызды айтыңызшы. Ана жерде сізді алды да қолыңызды қайырып алып кетті. Бірақ заң, шындық сіздің ішіңіздегі қыжыл еді ғой. Анау емес қой. Неге біздің заң бүгінгі адамның, қазақтың ішкі қанын ойнатып тұрған шындықтарға қарай жазылмайды? Неге ол қорғаныс қабаттары үшін жазылады? Неге ол басқа адамның бір белгілі бір аптократтың тиімдіктері үшін жазылады? Деген секілді. Ал менің шындығым заң емес пе сонда? Менің ойым заң емес пе сонда? Осы секілді нәрселер бар. Қалай болғанда да мына шындығында ес болсын өте тамаша айттың. Осы үмітсіздік, осы біздің жаңағы жеңілуді, тіпті үндемеуді, үндемеу ұлттың басты бастионына айналып кетті. Мінезіне айналып кетті. Біз үндемеуді бір дегдарлық, кемеңгерлік санайтын жағдайға жеттік. Рас қой. Өте тәртіпті, толерантты ұлттың сипатына айналдық. Басқаларды келекелейтін жағдайға жеттік. Ал шындығында осы толеранттық деген сөзіміздің интернационализмнің кейпі ғой, кешегі кейпі ғой. Біз шындап келгенде бүгінгі біздің мына сом түріміз КСРО-ның таза мұрагер екендігімізді көрсетіп тұрған ғана сипат. Осы тілде әлі күнге дейін сөйленбеуі, осыншақты қатыбастығымыз, осыншақты әлі күнге дейін бір орыс экспансиясынан әлі шыға алмауымыз КСРО-ның заңды мұрагері болып отырғанымызды көрсетіп отыр деп ашық айта аламын. Қалай болғанда да Абайдың мына үмітін үзбек қайратсыздық деген сол үмітін үзілудің де осы сипаттары сіз әкелген отаршылдыққа жатуы шынымен де расты деп қуаттауға болатын сөз ғой деп ойлаймын. Енді ашулы адам дегенге мына маған да келетін секілді. Мен ашуланып отырғам жоқпын. Өйткені де Абай осы сөзінде айтады, ашулы адамның сөзі аз болса да аз қуаты артында болғаны дейді. Осы сөз қалай? Егер ашулы адамның қара қанағысса, жоқ, ондай сондай тағы да жалғасы бар. Жалғасы бар. Ой, алда. Егер де аузынан қара қанағысса, домбыт мақтаншақ, ек қорқақ. Бұл жоқ екен менде. Жоқ болса, ашулы адам. Ал мен бір пікір қосайын. Айтып бұл жерде. Ашулы адамның сөзі аз болса, аз қуаты артында болғаны. Егер де аузынан қанағысса, домбыт мақтаншақ, ек қорқақ дейді. Мұнда кішкене домбытса шыға келеді деп отыр ғой. Жоқ. Анау бір енді ашуланған кезде бір екпіндеп тұратын, жойып жіберетіндей болып сөйтіп тұратын адамдар болады ғой. Енді қатты сөйлеп, не бір жаңағы боқтық сөздің бәрін үйіп төгіп, кіжініп, қабағын түйіп жаңағы. Осы сондай адам не мақтаншақ дейді, не домбыт мақтаншақ дейді, не қорқақ дейді. Арғы жағы бос деп тұр да. Өйткені ол бергі жағынан не шығарып тұр ғой. Осы туралы мына жерде енді данышпандар мен данышпандардың сөзі сәйкес келіп әбден мүмкін, бәрі бір адам ғой. Бұл жерде Қытайдың Дао ілімінің белді өкілдерінің бірі екен, Таң династиясы кезінде өмір сүрген Хан Сянзы деген данышпанның айтқан сөзі бар екен. Мақтаншақтық дейді, өзіне сенімсіздіктің белгісі дейді. Дөрекілік дейді, әлсіздіктің белгісі дейді. Осы сөзбен өзі тура қабысып тұр ғой. Енді дейді, осы екеуін үміт қылу дейді, осы нәрселерді үміт қылу, осы нәрселеріне сену дейді енді. Жаңағы мақтаншақтығы мен дөрекілігіне сену, ол ақымақтықтың белгісі дейді. Абайдың өзі өлшемінде де
Жамандар өзүн мактап былжырайды, бойго шактап сөйлөсө эмне болот? Жаксы болсо жаакты ким көрбөйт? Өз багаңды өзүңнөн ким сурайды дейт. Ия. Арке сен эмне дейсиң? Бул сөзүбүз калай таркатылуу керек? Энди ашуу тууралуу айтатын сөз бар го, жаңагы ашуудун алдында акыл жүрүү керек дейтин. Эгер ашуу алдыга түссө, акылга жеңдирмесе, онда адамдын корун айналасың дейтин сөз бар го Абайдын тагында. Эгер мен айтар эдим, бул жерде ашуулу күй деген адамдын жаңагы ички карсылыктан иш болмаса бир ички ренчтен пайда болотун бир күй го, адамдын жаңагы типти өз өзүңдү устай алмай калатын жаңагы соган эрк беретин, эрк кететин, көбүнө эрк кететин. Бирок бул жерде соган карап да Абай адамдын болмушун таанытып отур да. Жаңагы эгер ал жаңагыдай акылга жеңдирип тура калса, салкын акыл менен жеңе билет ме? Жок, жаңагы домбоган ашуу менен жеңе ме? Бирок анын ар жагында да ал кандай адам экенин бага берип отур. Анау сенин күлгөнүңө карап билимиңди, калай күлгөнүңө карап маданиятыңды айтат деген сыяктуу. Менимче көп жагдайда осы ашуудун болмыс менен тикелей байланышы бар. Эгер мисалы ана үнсүз, эгер үндөмөй, эгер адам эч кандай бир сондай ашуулу күйгө, сондай бир ситуацияларга түшпөй адамдын болмысын ажыратуу болмаса билүү мүмкүн эмес эди. Э, мисалы ал сондай күйгө түшкөн кезде, сондай болмыстын бир адам жарылатын күйгө түшкөн кезде онун шынайы болмысы, шынайы келбети сондай сәтте көрүнү керек. Ал иә, сонда онун жаңагы шыны мен сонун паркына жетип барып отурган ашуу ма, акыл мен барып отурган ашуу ма? Жок, бир мактан үчүн болмаса жаңагы айтып отургандай арзан дүйнө ме? Бир желп эткен кыз балык дүйнө ме? Сол жерден ажыратып көрүүгө болот деген сыяктуу. Бул энди алдында да айтып келе жатырбыз. Абай энди ар әлеуметтануучу, ар психолог, ар философ деп ошол жерде адамдын психологиялык бир несин, сынын айтып отурган секилди болот. Үйткөнү жаңагы энди былай да энди карапайым, энди өтө карапайым гана немен карайыкчы. Ишки неси, ишки жагынан өзүнө сенимдүү адам. Мисалы энди карапайым гана бир көчөдөгү төбөлөстү деп эсептейик. Ишки жагынан өзүнө сенимдүү адам, мына каршы жагын бир уруп гана кулататына сенимдүү адам. Эң соңгу жаңагы каршы жак чегарадан асып кеткенге дейин күтөт. Эч кандай да ашуу да танытпайт, тек сабыр менен гана күтөт. Ал анау чегарадан асып кеткен кезде барып сылкы эткизе салат. Ол соган сенет. Сондуктан ода ашуу болмойт. Ол өткөн өзүнө сенет. Ал анау ашуу мен бир немен домбутпа дүйнө мен коркутуп алгысы келет. Өткөнү өзүнө сенбейт. Ол өйтүп кулата алмайтын билет. Сиздин сөзүңүздө чыгат бир сөз бар го казактын. Ханга кул десең күлкүсү келет, кулга кул десең өлгүсү келет дейтин. Туура, дал эле. Сонун жагы эмес го. Сонун эмес. Сондуктан бул жерде бул энди тек гана неге гана келип отурган жок го. Тек гана жаңагы физикалык күчкө гана келип отурган жок. Бул жерде руханий болмуш, мисалы энди адетте бирөөдүн үстүнөн пале жаап шабелең деп бир азыр энди әлеуметтик желилерде неше түрлүү сөздөр айтылып жатат го. Сол кезде маңк этпей отура беретін адамдар бар. Енді бұл жөнде тағы да айтады ғой өзі. Ыза шығар ілімнен дейтін Абайдың тағы осында. Иә. Осы жерде қарап отсаңыз, осы сөзді қарағанда біз Абайдың осы ұғымдарының бәрі жалпығалықтық тұрғыдағы емес. Мысалы жарайды, мен қазақтың қара сөзімен ашу ұрысқа, ақыл дұрысқа бастайды деген бір ұғыммен де айтуға болады бірақ. Не десеңіз де, бірақ Абайдікі, Абайдың осы жердегі айтып отырғандарының барлығы өзіне қайыр, өзінің болмысы екендігі. Мисалы Абайдың ошо ашууласам ызалана алмайм, күлсөм кубана алмайм деген секилди өзүнүн ички жүрөктөрүнүн түшүнүктөрүн бериштенүү бар. Өтө көзүңдөн жаш боталататын сөз эмне? Чындыгында келгенде. Неге ул күлө алмайт? Неге? Эмне болду сол жалпыгон? Деген секилди. Ал ошол жерде ыза маселеси тур эмне? Өткөн ашууда турат, ашуу адамдын аз болсо ыза кубат артында болот дейт. Ал энди Абайда ыза чыгар илимден сеңиз айтып аткандай кайгы чыгар билимден, ыза менен кайгы кушкан соң зар чыгат илимден дейт.
Осы бізде жалпы мына білімді за болып үйренбеу бар да. Иә. Задан шығады екен ғой. Мысалы біздің ел артта қалды. Экономикамыз артта қалды. Сол міне осыған за болып бар. Ал задан шығады екен, за шығар ілімнен дейді. Ал қайғы шығар білімнен дейді. Қалай болғанда да сол жаңа қайғыруыңыз осы екеу енді қысқан кезде қайтып мен тілмен зар шықты. Сонда өзі шындап келгенде біз өзі осы халықтың төмендеп бара жатқаны за болып отқа соң қайғырып отыр ма? Өз бір нәрсені біз жазсақ та соны шын мына жазу адамның барометрі ғой кәдімгідей. Сен шын соны жүрегіңмен жазып отырсың ба? Жоқ, әлде ерінішімен жазып отырсың ба? Есіріп ермек үшін жазып отырсың ба деген секілді мәселе. Абайдың өзінде де бар, мен өлең жазбаймын ермек үшін деген секілді. Жоқ, бар ертегіні термек үшін. Сондықтан осы жерде мына ашу мен ыза мәселесін екеуін салыстырып айтып отырғандығын байқалады. Осы ыза. Мына осы ыза болуы мәселесі. Ал енді ызада кәдімгі қамқор көңіл бар. Ызада болсып бағу бар. Ол ашу емес. Осы жерде біз ашу мен ыза категорияларын анықтап алуымыз керек секілді. Тура. Енді ары қарай жылыстайық. Қуанбақтық пен бақ мастықтың үлкені. Мыңнан бір кісі ақ көтін ашпайтұғын ақыл бойында қалады ғой деп кі депті да нүкте қойып қойыпты. Біз өзі мынау бұрын қазақта кәдімгі мына көтіңе қарамайсың ба деген секілді сөздер қарапайым ғана сөз ретінде болатын өзі. Сосын кейін бір мына бізде тағы да кеңестік бір мәдениетке келгелі кі деп сөйтіп теретін секілді бір дүниелер бар. Мына мысалы қарасаңыз, ол мәшһүр Жүсіпте де бар, басқа да жырауларда қарасаң кәдімгідей қалыпты сөз қазақ үшін. Өйткені енді өзі сөз сол сәтте соның дәл портретін ашу үшін осы сөз қолданып тұр. Осы бір мәдениет бар деген батыр бар. Осы үшін бір мәдениет секілді болып сезілетін. Ал бірақ біздің жаңағы осы көт деген сөзді кі қалып үштікте қойып қойған мәдениет екен де біздің өтірік айтатынымыз, қылмыс жасайтынымыз, паралатынымыз ол мәдениетсіздік емес екен де, мәдениетсіз емес екен. Өзімізден өзіміз, біз де бір қорыққан, үріккен адамның құл саласы ғой деп есептеймін. Сондықтан Абайдағы көт деп жазылған шығар, көтті ашпайтұғын нәрсе дейді. Көтіңе шыдаса деген секілді. Осы қуанбақ пен бақ мастықтың үлкені мыңнан бір ақ кісінің көтін ашпайтұғын дейді ғой. Шындығында мына біз қуанбақ пен бақ деген мәселені мастық деген сөзді шындығында осы мастық деген дүниені анықтап тұрған бір сөз бақ, сосын қуану. Осы екеуінің өзі мастыққа тән дүниелер деп есептеп отыр. Шындығына келгенде біз мастықты алкоголизммен ғана байланыстырмаймыз. Мастық тек арақта ғана емес, шындығына келгенде адам өз өзіне жауап бере алмауы рас қой. Өз сөзі. Сондықтан шәкәрім осы сөзді керемет қып талдайды ғой. Мысалы, үш ақ түрлі өмір бар, бәрі де мас. Бәрі де мас. Бір әуішті болады, кәрменен жас. Ең қажетті дегенің үшінші бір түгел қолың жетпейтін бір жан талас. Қап өткізбе сол сәттің бір сағатын қалсын десе өмірдегі адам атың. Өмірдің басы бала, ортасы адам. Шал болып қартайған соң кетті шамың. Мақтап жүрген өмірің осы болса, үш ақ ауыз өлеңмен болды тәмам дейді ғой. Сонда осы үшеуінде де мастық бар дейді. Бір ақ қана нәрсе бар, ол адамдық. Мастықта адамдық жоқ. Өйткені тұп тұнық көреді дүниені. Мас адам көрмейді. Қалай болса солай сандырақтап сөйлей береді. Осы біздің іздеп жүргеніміздің өзі қуану мен бағы емес пе? Ал Абай оны неге мас қылатын нәрсе деп отыр? Неге? Осы біздің осы іздеп жүргеніміз, жыбырлап жүргеніміз, ұрынарға қара таппай осы іздеп жүргеніміз. Иә, дейді. Ал бірақ ол мастыққа апаратын дүние дейді. Жоқ, бұл жерде бұл әлде мен қателесіп отырмын ба? Не деп көріп отырсыз? Бұл енді көңіл күйдің бір барометрі іспетті ғой. Қуану дегенде, жаңа реніш дегенде, жаңағы ызаны талдап отырмыз ғой. Енді мынау қарама қарсы оған қуану, иә, бақ қону. Демек адам өзінің ойлап жүрген көкейіндегі дүниесі, арман тілегі десек те болады, соған бір қол жеткізген кезде әрине оған жаңағы масаттанып бір көңілінде мастық пайда болады. Соның жаңағы ой мен қол жеткіздім ғой деген бір қуаныш желік пайда болады адам бойында, сол мастық. Ал бұл мастықты мыңнан бір адам жеңеді. Оны қандай? Оны жаңағы қалғандар кетпесе көтін ашады. Көт ашылғандар көп қой енді. Енді бұл ол нәрсе көп қой. Бізде неге мысалы бір адам
halktın altında sondai bir eñbektenip, sondai bir közge tüsip, şırkınay mine dep bir biyikke jetken kezde şırkınay ana maqtağan kızın osuma deyitin jağday jasap jatatın närseler bar go, sonda qarap nege o ne boldu deysin go misal. Ne boldu osu? Ütken kördiniz mi? Köngülde mastık. Men jettim goy, toldum goy deytin. Ana adam men toldum degen günden bastap kere ketet dep abay aytadı go. Sonday bir bir mastıktın men aytar edim osu jalpı osu şağırmaşlık adamdarında. Misal kezinde bir keremet alıp ölüng ba jazıp bastap bolmasa bir keremet şağırmalar jazıp bastap sodan bir sıylıktarga jetkenden keyin oy men boldum, toldum dep jaŋa jaza almay qalatın adamdar bolat. Jalpı özü bul jaŋa mastıktın küşü sonday ol jaŋa koluna kalam aldırmay bolmasa jaŋa ar qaray senin hareket jasawına kol ayağın bulup tastaytın bir küyge jetkizdi. Közüne çel, ya közüne çel bir jel kadın bu deyse. Ya bul sonda adamnın iştey jaŋa özünün bir degenine jettin degen bir küydün nesi bolup tur goy. Sonday bir hal bolup tur goy. Al bunu men aytar edim. Жаңағы Әлиханның халыққа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сияқты бұл жерде соның бәрін терең бұл жерде өмірді сол мақсат мүддемен ғана бақпен бір дүниемен ғана өлшемей оны үлкен дүниетаныммен қарай алатын өмірдің өзінің бір баянсыз тұрлаусыз екенін білетін сенің сол бір артқыдан алдыңғы болашаққа жалғаушы бір көпір ғана екеніңді сезін алған жағдайда ғана сен ол дүниеге жеңіл қарай аласың ол дүниені жеңіл өткір аласың мысалы көрдіңіз бе сондықтан бұл жерде нағыз адамның кемелденгенді қажет ететін сенің соған жеткен жетпегеніңді көрсететін дүние деп айтар едім осы бір мастықты бұл жерден де жаңа сіз Kuan baktık ben bak berimizden izde bir gönlümüz dediniz ki abay olsun mastık deyip dur deysiz mastıktın ülkönü deyiceği yani mastık deyip dur oncuk bırak şimdi o yerde kuan baktık ben kuan iş ben baktan kaç degen sözde görüp dur oncuk biz o nersini bir anık tüsünü gerek şekilde ol Әуелі қуаныш пен бақ өзі бақ деген нәрсе тұрлаусыз дүние ғой. Қуанышыңыз да соның бір егізі. Бір сәт қуанасыз, бір сәт мұңаясыз. Бақ бір күні қонады, бір күні ұшады. Сондықтан бұл жерде Абайдың айтайын деп тұрғаны, әуелі осы қуаныш пен бақ сізге тәуелсіз болуы да мүмкін. Сіздің жаңағы қалау қаламауыңызға да байланысты болмауы мүмкін. Ол Konu mümkün. Bırak o set mastık ekenin bil deyip durgu. O setin mastık ekenin tüsün deyip. Aldıngı bir taldağlarda da aittik. Abay toburğa karşı. Abay tulğanı jaksı gürüt deyip. Yani bu yerde de aytat. Tağ aytat. Mıngnan birak, mıngnan birgisak kötün aşpay toğun akılı boyunda kaladı deyip. Sol mıngnan bir boluğa tırs deyip o. Шашылып қалады деп отыр ғой. Шашылып қалма дегісі келіп отыр ғой енді. Бұлайша айтқан кезде бақ пен қуаныш саған да қонуы мүмкін дейді. Абайдың кей адамдардың ұшқар түсінетіндігі сол, жетпей түсінетіндігі сол, кейде Абайды оқысаң, ойбой, Абайды оқысаң ұлтты төмендетеді. Ұлттың түбіне дейін жетіп қорлайды, сүйегін жастады деп иә. Абайды оқысаң өмірден түңілесің. Абай күлме дейді, Абай қайғырма дейді. Дейді, дейді, дейді. Бірақ шындап келгенде Абайда өзінің рецептілері бар ғой бәрінің. Өзінің. Мысалы Абайда күлме жаңағы қайғыны айтады, иә, уайымсыздықты айтады, салғырттықты айтады, жаңағы күлме дейді. Қалай күлмейсің деп сүй дейді мысалы. Ол күлме деп күлкіні кәдімгідей сынайды дейді. Абай айтып отыр ғой, Абай күлме деп отырған жоқ, бірақ күлкі бақпа дейді. Иә. Оның өлшеуі бар ғой кез келген нәрсенің. Бірақ өмір бақи күлкіге өмір сүретін адамдар бар ғой, күлкі бағатындар бар ғой, күлкі бақ. Иә. Сосын жігіттер ойнарсан дейді. Рас ойнарсан, күлкі қымбат қой. Біреуге күлкі болудан артық нәрсе бар. Иә. Қасірет бар. Иә. Мысалы осы секілді дүниелер. Сондықтан мына әрине адамның бақ қуатына, мақтан қуатына ол енді баса шық нәрсе. Бірақ сәттілік сәтсіздіктің келесі беті деген секілді бұл сізге сәттілік пе жоқ сәтсіздік пе? Қай тұрғыдан келіп отыр бұл? Деген секілді мәселе болып тұр ғой. Оны енді сәттілікке де сәтсіздікке айналдыру өзіңе байланысты болып тұр ғой. Иә. Сондықтан да шындығында да жаңағы Ареке сен айтып отырғандай, осыны кәдімгідей шындап келгенде алғашқы қол
адамдарын, қадамдарын жақсы бастаған адамдардың кейін бір ел аузына ілініп, кішкентай бір көбік сөзге бола жаңағы малтығып, қызыл жинігіп кәдімгі іштен шығара алмай қалғанда жағдайлар болған. Иә. Оның барлығы сол мастыққа тән нәрселер болып отыр. Мен жеттім, толдым деген секілді дүниелер. Енді тағы айтады, егер дейді, ісім өнсін десең ретін тап. Бірақ сөз бөлек талды. Солай секілді, ананың жалғасы секілді, егер ісім өнсін десең ретін тап дейді. Осы істің басын ретін танымақты қабай. Мысалы, иманның шарттарында да жаңа құлшылық пен жеке иманның мәселесінің ара қатынастарын ажыратып келген абай, бас жоғары жаралған мойынды мен қарашы дене біткен ретімен істің басы ретін танымақты иман білмес тағатты қабыл, мысалы, ретін табу, кез келген нәрсенің ретін. Біз осы кейде айтып жатамыз, мысалы, қаланы тапса қар жанады деген сөзді. Қардың өзі жанып, ал шындығында енді су тектік әзір судан кәдімгідей белгілі бір жанармай жасады ғой, мысалы, судың өзі жанады деп кім ойлады қазір кезінде? Рас қой, су тек деген шықты, мысалы, қаланы тапса қар жанды ма? Жанды. Мысалы, адамның қалай болғанда да ойы жеткен жерге қолда жететін анық болып тұр. Не десек те, осы ретін табу мәселесі. Бұл жерде осы сөзді мен жағы, егер сіз мөнсін десең, ретін тап деп жүретін осы сөзді біздің бүгінгі қоғамда айтатындар көп қой. Бірақ солардың көбі пысықтар. Біз осы сіз мөнсін десең, ретін тап деген сөзді ғылымға, білімге қолданып отырған жоқпыз. Абай нұсқағандай. Және өзіңіз айтқандай, қарды жандыруға сутекті отын қайналдыруға қолданып отырған жоқпыз. Біз осыны белгілі бір баспалдақтарды басып, мәнсәптің бір биігіне көтерілуге қолданып отырмыз. Не бір белгілі бір сыйлық алуға қолданып отырмыз. Үй салуға қолданып отырмыз деген секілді белгілі біреуден жаңағы пайда тауып, тендер алып деген секілді. Былайша айтқан кезде біз Абайдың өзі сынайтын, жек көретін пысықтыққа қолданып отырмыз. Бүгінгі күнде мен енді осы тұрғысынан айтқым келеді. Енді ал шын мәнінде бұл енді ретін табу деген бұл шынымен бөлек дүние. Оны енді бұл енді профессионализм секілді. Иә, профессионализм. Оны өзіңіз тарата кетсеңіз әрі қарай. Сіз де дейсіз. Енді істің басы ретін танымақтық дегенді әртүрлі алуға болады ғой. Бір шаруаға байланысты алуға болады, болмаса тұтас өмірге байланысты алуға болады, қоғамға байланысты алуға болады. Бұл енді қайсыған салсаңыз, бұл формула болып тұр ғой, бір былай айтқанда формуласы. Тура. Иә, қайсыған салсаңыз соған шығаратын болып тұр сол. Енді адам өміріне қатысты алатын болсақ, жаңағы Шәкәрімнің айтып отырған өмірдің басы бала ортасы адам, қартайып әл кеткен соң кетер шамаң. Айтып жүрген өмірің осы болса, ұшақ ауыз өлеңме болды тамам дейді. Сонда көрдіңіз бе, басы бала, нағыз адамдығыңыз ортасы болып тұр. Ортасы. Көрдіңіз бе? Ал қартайғаннан кейін енді болды, әлгін кетті, шаман кетті. Өзі қартайғанда бір бала дейді. Иә, қартайғанда бір бала. Ол екеуі анау баланың кіші үлкейіп кеткен тұр ғой. Екеуі айналып. Иә, солай ғой. Осы сонда қарашы, адамның өмірінің өзінде бүйтіп қайту бар. Сол ғой. Айналу бар ғой, қайтадан шыққан балалық. Жоқ, жалпы өмір циркуляция. Сол айтам, айналу. Бастап нүктеге қайту ғой. Иә. Өмір солай. Келген жеріне кері қайтпақ. Сонда мысалы, ретін біз әсіресе ортасында ғана. Иә. Уақыт ортасында ғана. Ортасында ғана. Енді ол сол бос өтсе болдың болып тұр ғой. Сонда өміріңіз соны қап өткізсеңіз болды болып тұр. Қалдың десең бір адам атың. Онда өмірге келдің де кеттің не белгісіз болайын деп тұр ғой. Ал сонда сол бір қайратты кезін ана 30 жасымда жазған, 40 жасымда жазған деп бір керемет өз өзін сынайтыны бар ғой Шәкәрімнің жаңағы. Елімді билеп немене етіп жүрдім, өмірім бос кетті ғой. Жасымда ғылым бар деп ескермедім деп отқан Абайдың өзін қараңызшы. Сонда міне істің басы ретін танымақтық дегенде мысалы бір бала дейікші, енді өмірдің басы бала болып басталып тұрған кезде Абай айтып отыр ғой, балаңа қайтсең де білім үйрет деп отыр. Бірінші мақтап үйрет, оған кезіміз күшпен үйрет дейді ғой ең соңында, әйтеу оқыт дейді балаңды. Көрдіңіз бе? Ал енді біз ана ортасындағы адам деңгейіне жеткізу үшін алдымен бала кезіндегі тәрбиеден қалыптасатын болып тұр. Ал бізде қалай? Бізде мысалы қазір балам университет бітіргеннен кейін онымен санаса бастайды, сен адам болдың енді дейді.
Қараш, сен адам болдың енді, ол қандай адам болып қалыптасты? Оның тәрбиесі қалай? Ол қандай бағыттағы таңдаған адам болып шықты? Өмірдің қандай дүниесіне бейілді болып шықты? Көрдіңіз бе? Ал істің сонда міне осы жерден ақ мен кейде таңғалам 11-ші сыныпқа міне бітіруге бір ай қалып отырған бала ата-анасына келіп не таңдайсың десе мен білмеймін атамнан сұрауым керек деп отырған кезде мен күйіп кетем де мысалы. Сонда сіз 11 жыл мектеп ғана бала бос барған болып тұр ғой. Көрдіңіз бе? Иә. Ал сонда міне сіздің ретін танымақтық бір адамның өмірін қалай қорғалып отыр? Сондықтан ал қоғамдық жүйеде біз мына тіл мәселесін айтып отырмыз. Бұнда да біз сіздің ретін біліп отырған жоқпыз ғой. Мысалы, өткенде ғана аға өзіңіз айтып отырсыз. Мына Қарағандыда бір 20 көше қазақшаланды деп мәз болып мына әлеуметтік желіде ұрып жатырмыз мысалы. Ахаң айтады, "Ойбай, бұл тәуелсіздік алған кезде жасалатын, бірінші күні жасалатын шарба ғой" дейді. Енді ойланып қараңызшы, арасы шын мәнінде сіздің ретін біліп отырмыз ғой. Міне, оған енді 30 жылдан кейін мына көше қазақтанды ғой деп қуанып отырғанымыз біздің ана Абайдың мезгілінде қолымдан мезгілінен кеш сермедімнің күйі болып отырмыз ғой. Ал көшеңіз қазақтанбай тұр. Енді көшеңіз қазақтанбағаннан кейін қазағыңыз қазақтануы оның жаңағы дүниенің басқа жетуін ойлай беріңіз. Ал енді жаңағы бала тәрбиесін үйдегі мен ата-ананың ғана миссиясын айтып отырмын. Ал мектепке келді. Мектептегі сіз әлпеден бастап 11 жылғы бойындағы білімнің реті жасалып тұр ма? Реттілігі. Оның не игеретін? Бірінші класта не игеретін? Екінші класта не игеретін? Жоқ, тендер бойынша кімді тобап, оқулыққа кімді қосса, соның кітабы келіп жатыр ма? Мен мысалы мектепте сабақ берген мұғалім ретінде айтар едім, орыс сыныптарына мен қазақ тілінен беріп көрдім. Сонда отырған бір орыстың баласы жоқ, түгел қазақтың баласы. Иә, орыс сыныбында. Енді қараңыз, қазақша енді ана балаға үйретейін деп кітапты алып ашсақ, кітап мүлдем сәйкеспейді балаға. Өте күрделі. Сосын мен енді іздей бастадым. Бұның сыры неге? Бұл неге балаға қарапайым сөзден бастап үйретпейді мына кітап? Бірден ережеден басталады мына кітап. Балаңыз сіздің аман сылмай отыр қазақша. Содан енді не істейміз деп оны іздесем, ал бұны білсем, бұл тендердің мәселесі екен. Сонда мен неше адамға барып жолықтым. Мектепте істеп 40 жыл бойы кітап жазыпты. Жылап отыр, кітабымды өтпеді. Мынау деген менің өмір бойы практикам нәрсесі мектепке берінсем өтпейді дейді. Неге десем, ол тендер дейді. А тендерді кім алады? Кімді танысы бар сол алады. Ол білімге өмір жыл мектепті көрмеген өмір бойы адам жазып отыр, ар жақта отыр, қазақша осылай үйрену керек. Вот андағы кісі ретін табу керек еді сол. Тендер өткізудің. Көрдіңіз ба? Сонда қарап күйінесің. Қалай болғанда да рахмет Ареке. Қалай болғанда да бұл адамның қолынан келмес дүние жоқ. Адам деген үлкен бір жаратылыс екендігін әйтеуір ойлаған дүниенің бәрі, біз ойлаған дүниенің бәрі ертегідей өмірдің бәрі қазір шындап келгенде практикалық шын өмірге айналып жатыр ғой. Сондықтан істің ретін тапса болмайтын шаруа жоқ деген дүниені айтып отыр ғой. Қалай болғанда осы сөздің арғы жақ шындығы маған профессионализмді. Мына адам елі көбік сөзді қазірдің өзінде осы профессионализмнің құны болмай тұр ғой. Жоқ, енді ол келер. Өкінішті жері сол да. Ол күннің шапағы шығар. Қалай болғанда да жаңағы адам елін бір қызыл көбік сөздермен емес, осы өзінің мына махаббатпен сүю дегеннің өзі адамның профессионализмге айналу. Кез келген адам өзінің ісін жақсы білетін болса, содан иненің жасуындай кемшілік жібермейтін болса, еліңді сүйгенің сол. Өйткені сол істеген істе сапасы бар. Сондықтан біз жаңағы анау бұл өзі коммунистік жүйеге партиялар ғой. Қолынан ештеңе келмесе де қызыл сөзді қырмандай қырып жаңағы әп-бәрәке келді деген сөзге бір бір алданып жүретін бір дүниелер бар ғой, бір әдемі сөзге әп бәрекелді деп жүреді. Қазақшада келгенде бір сұлу сөздің әдемі сөйлеудің уақыты кетті ғой деп ойлаймын мен. Не десек те, адамның осы істің ретін табу дегеннің өзінде де сол ретті шындап білетін. Сосын екінші бір мәселе, әркім өзінің орнында отыру деген мәселені де әкелетін секілді. Бізде өкінішке қарай тұлғаның дүниеге келе алмау, әркімнің өз орнында отырмау, мысалы бүйректің орнын сирақ атқара алмайды ғой, сирақтың орнын. Мысалы маған бейне бір қазақ болғанда басына нәски киген адам секілді отырады. Жоқ, сен нәскиді аяққа киесің ғой, басыңа кимейсің ғой мысалы. Аударылып қалған секілді. Осы ал енді шындап келетін болсаң, Абрам Маслоудың атақты өзіңіз білесіз, төрт иерархия қажеттілік деген ұғымды. Сонда тұлғадан бастап бес қажеттілік. Ең соңында ұшар басында тұлғаның жеке индивидуалды ойлау мәдениеті тұрады ғой. Сонда тамақ ішу керек, өту керек деп. Ал осының бәрі адам тұлғаға айналу үшін осы төрт бес қажеттілік орындалу керек. Сол кезде біз тұлғаны көре аламыз деген белгілі диаграмманы ұсынып отыр. Ал біз совет одағында керісінше төңкеріп тастады ғой. Ана пирамида артқа қарай кетеді, сен ең бірінші дейді патриот болуың керек дейді. Өзің деген көтің жалтылдаған кедейсің.
Көйдің жалтында бір дамбалға жарыма жүрсің, бір патриот туралы сөз айтасың. Ішіңе қонбайды ол сөз. Ол болмысың демес ол сөз. Осындай бір нәрселер болды ғой. Енді ерекше бір ғажап өлеңі бар. Биік мансап биік жартас. Биік мансап биік жартас. Ерінбей еңбектеп жылан да шығады. Екпіндеп ұшып қыран да шығады. Көрдіңіз бе? Жікшілер жетпей мақтайды, желіктілер шынды ойлайды. Құдай санмасын осы бір сөз алапат сөз. Осы Мұхтар Мағауин ғой деймін. Яға астығаның, я марғасқаның. Бүкіл жыраулардың осы бір өлең үшін, осы қазтуғанның жаңағы бұдырайған екінші келі мадағы бар ғой, сол үшін бүкіл шығармашылығымды айырбастар едім деген ұғым. Абайдың осы бір сом дүниесі өмірдің өзін дәл көрсетіп тұрған дүние шіркін. Топ-тұнық көрсетіп тұрған дүние. Қалай болғанда ерінбей биік мансап биік жартас, ерінбей еңбектеп жыланда екпіндеп ұшып қыранда шығады деген нәрсе. Жекшілер жетпей мақтай желіктілер шын деп ойлайды. Енді не десек те осы жерде бір екі ұғымның бір ара қатынасындағы бір нәрсе ұмытылудағы әбжілдігін бір айтып отырған ұғымды көріп отырмыз. Біреуі қыран, біреуі жылан. Нәсілінен біреуі қыран. Нәсілінен тумысынан қыран, ал біреуі жылан. Бірақ анау шыққан жерге анада шығады. Екеуі де шығады. Ал ең қызығы осы екеуін айыра алмай, жікшілер жетпей мақтай, желіктілер шын деп ойлайды. Осыны. Және жыланды қыран деп мақтап отырады кейде. Қыранды кейде жылан деп ойлайды. Осындай бір қызық бір дүние бар. Рас, біз еңбекті жоққа шығара алмаймыз. Қозғасыз біз жоққа шығара алмаймыз. Тас тамшыны мықтылығына теспейді, үзіксіз тамғандығына теседі. Оны да жоққа шығара алмаймыз. Кейде біздің талантты адамдардың бір талантына сену бар ма екен? Кейде бір ізденбей, бір тоқырап қалатында. Ал енді екінші бір дүние бар, өзі Достоевский айтты деген сөз бе, бір айтып орыстың бір, мынау мықтыны елемей қойсаң, мықтыны өлтірудің ең оңай жолы оны елемей қою дегендей сөз бар. Не десек те, шын өмірдің, мына шындап келгенде табиғат мәтбуқат деген Әл-Фарабидің бір ұғымы бар. Біздің табиғаттың өзі үлкен кітап деген, үлкен мәтін деген ұғым бар. Сонда Әл-Фараби айтады, егістік даласының өзі шын өмірдің көрінісі дейді. Енді қарап көретініміз болсаңыз, мысалы, шырмауықтың нәсілі шөп қой, бәрі қалай десең бұл шөп. Ал бірақ сол шырмауыңыз бап тілей ме, су тілей ме, кез келген жерге шығып алады да қылқындырады дені. Кез келген әдемі гүлді қылқындырып, солып, өзі өрлеп кете береді. Ал енді талантты білесіз, бап талғайды. Адамзатқа пайдалы дүние Қарағанды, эстетикаға жақын ғой өзі. Сол және сіздің қызылды жасылды боп көзіңіздің иісі бұрқырап көзіңіздің жауын алып отқан дүние біршама бап тілейді, су тілейді, күтім тілейді. Осындай бір қыран мен жыланның арасындағы қарым-қатынастар мәселесін айтып отыр. Қыран мен жылан деген кезде енді бірақ екеуі шын мәнінде саналы түрде ой көзімен қарасақ екеуі бір-бірінің орнын ешқашан ауыстырылмайтын нәрсе ғой бұл жерде. Сыртқы сипат танымаған көзге көрінуі мүмкін, мысалы қыран жеткен жерге қыранды жылан деп ойлап, болмаса жыланды қыран деп. Өйткені ешқашан қыранның міндетін, қыранның жасайтын дүниесін жылан жасай алмайды ғой. Жыланның шаруасы ол сыртқы болмысын көрсету мүмкін, сондай дүрдейтіп, бірақ ішкі дүниесінде жасаған шаруасына қарап, ісіне қарап, ол өзінің жылан екендігін танытады ғой. Сондықтан биік мансап, биік жартас деген дүниенің өзі, жаңағы сіз айтып отырған билік дегеннің биік деген бір сипатын осы жерде анық көрсетіп отыр. Демек ол халық жаппай, мысалы бір деңгейде тұрсақ, биік жартасыңыз содан бір саты биік болып тұр ғой. Демек аналарға билік айтатын, соған бағыт бағдар беретін деген сияқты. Мәселе сол биікке, мен айтар едім, халықтың өзі таңдап алып баратын биік болады, жоқ, өзі келетін, өзі мен ақыл жөн айтуым керек дейтін биікке шығатындар болады. Бірақ осы жерде әреке менің ойыма жұтқыншағыма бір сөз келіп кеткен, дембей кетейін, ары қарай ойыңызды жалғастыра түсіріңіз. Жалпы бізде шын биіктік ұғымы ол өнерпазға тән, қайраткерге тән.
осындай ұғым бар. Мысалы, шындап келетін болсаңыз, сахна қалай болғанда да халықтан биік тұр. Рас па? Сахна. Ал өнерпаз одан төмен, әгі көрермен төмен. Ал неге бізде? Неге бізде халықтың деңгейінде өнерпаз құлайды? Неге халықты қытықтап күлдіреді? Немесе халықты неге ұрып жылатады? Неге біз ана отырған халықты өзіңнің өреңі тартпайсың? Бізде жалпы халық соны ұнатады деп халық деген тобыр талпа түсті ғой. Бізде өнерпаздың бәрі сол халықтың деңгейіне құлады. Халық дегеніміз тобыр, тобыр өнер тобырлық деңгейге құлады. Енді бұл жерде мен осы жерде соны айтқым келіп тұр, биіктікке байланысты. Мысалы, енді бұл жердің анық бір нәрсесі кезіндегі отаршылдық жүйеде мысалы өзің үшін жазсаң жаңа оқырман жоғалтасың, оқырман үшін жазсаң өзің жоғалтасың деген секілді ғой. Жоқ, мысалы кеше кезінде коммунистік жүйеде мынандай сөз болды ғой, ұстанған принцип. Өнер халық үшін деген. Өнер халық үшін деп. Жоқ. А шын мәнінде өнер халық үшін емес қой ешқашан. Ешқашан өнер өнер үшін. Біз осы ұғымды алдықта өнер халық үшін деген нәрсені бүкіл өнердің құлдырауына, өнердің жойылуына келді. Абайдың өзі би болып, болыс болып өнер емес дейді. Иә. Өнер емес дейді. Өнер өнердің өзі ғой, өнерпаз ғана жасайды. Бойыма болыс жасай алмайды. Сондықтан айтар едім, өнердің халық үшін, өнердің өнер үшін екендігін түсінуге, өнердің оны белгілі бір топ, оны белгілі бір саналы адамдар ғана түсінетін, оны соны дәргейіне баратын адам ғана жете алатын бір биік екендігін ұғынатын уақыт жетті ғой шын мәнінде. Өйткені өнерді біз кешегі сол отаршылдық жүйедегі айтылған ұстанған принцип, баяғы өнер халық үшін деген принциптен әлі арыла алмай, сол халықтың жаңағы неге тырқылдаса соны істеп, неге сол жалт қараса, біреу шешінсе жалт қараса, екінші біреу де ой мен де сөйтіп қаратам деп бір қуалайтын нәрсе болды ғой шын мәнінде қазір. Ал бұл шын өнердің, өнерпаздың бағасын тым құлдыратып жүрді бүгін. Шын өнердің бағасын да. Егер біз Ласкаладағы Италияның белгілі бір Паваротидің мәдениетті елдің өнер жайлы тұжырымдамасына қарайтын болсақ, ол патшадай адам. Солай? Павароти. Себебі Паваротидің белгілі бір концерттер жылдың алдында, екі жылдың алдында салтын бойынша жасалады. Ал ешқашан да Павароти өзінің президенттің туған күніне барып ән айтпайды. Немесе бір шенеуніктің туған күнінің есігін алып, бізде өнерпаз анау деген жаңағы торт жеп отырады, шай ішіп отырады, анау зарлап ән жерде ән айтып отырады, анау посоғада отырады, анау ән жерде ананы тамақ жеп отырып тыңдайды. Қандай мәдениетсіздік! Осының өзі жыланмен кейде қыранның ауысуы деген мәселе бар. Бұл жерде осы сөзге келсек, енді әңгіме өнерге ауып кетіп жатыр ғой. Бұл жерде Абайдың өзі бұл сөзін мәнсапқа арнап айтқан секілді. Өйткені биік мәнсап биік жартас дейді. Ол әуел мәнсап деп осы жерде енді билікті айтып отыр. Былайынша айтқан кезде. Оған аттай қалап шақырды ғой. Иә. Ал енді өнер деген ол бөлек дүние деді. Өнердің биігін өлшеу, жаңағы мәнсаппен өлшей алмайсыз оны. Өнердің биігін. Мысалы енді жаңағы бір жылына неге ұсынылып жататын Харуки Мураками деген жазушы бар. Нобель ұсынылып жататын, бірақ ала алмайды. Мояны алады, Орхан Памук алады, Исигуро алады, Ханке алады Михаил. Сосын оны неге ала алмайды? Оның кітабы өте көп сатылымда және өте көп адам оқиды. Жұрттың бәрі соны жақсы көріп оқиды. Ал шынымен оқып көрсең, керемет дүниесі де жоқ оның. Былайша айтқан кезде тобырға арналып кеткен оның әдебиеті. Оның алмайтын себебі де сол. Оны анадар біліп отыр ғой енді былайша айтқан кезде. Вот өнер туралы айтқан кезде бүгінгі жаңағы кешегі кеңес үкіметі ғана емес, бүгінгі жалпы адамзаттың несі популизмге ұрынып кеткен. Өнер туралы түсінігі болсын. Ал бұл жерде енді саясат саяси биік мәнсап биік жартас деп отыр. Жаңағы кімнің айтатыны, Әлиханның айтатыны бар, ел билеуге жаңағы мінез керек деп. Сосын кімнің өзі, Абайдың өзі айтады, ел билеу өнер емес деп. Сондықтан бұл жерде өнер емес деп осыған не беріп отырғанның өзі, анықтама беріп отырғанның өзі бұл жердегі жаңағы биікке сол жаңағы биік мансапқа шыққан адамның жылан да қыран да болуы
мүмкүн экен. Ол жерде сосын бул сөздү толуктай жекшилел жетпей мактайды. Желекпөлөр шын деп ойлайт. Осы жерде эсп бир мен дүйнөнү айта кетейинчи. Жекшилел жетпей мактайт деген ол биздин бүгүнкү симптомбуз осы. Осы бизде неге кыска күндө 40 кубулатын мүнөз бар? Мен мисалы сизге мынаны айтайын. Мына нені аяқтай кетсем жаңа қойымды. Бұл жерде сол жекшілел жетпей мақтай желекпөлер шын деп ойлайды деген сөздің өзі ана басындағы сөздің шын мәнінде билікке қатысты сөз екенін көрсетіп отыр да. Кез келген мысалы жаман біреу бір ауданның немесе бір облыстың әкімі бола қалса да жалпылдап жұрт мақтай жөнеледі. Қазір енді көз алдымызда көріп отырмыз. Олар жекшілел көпшілігі жаңағы ұруға сүйейді, біреу ұруының, біреу тобының адамы. Қазір енді топшыл болып кетті ғой барлығы. Біреу командасының адамы сүйтеді де ананы мақтайды. Сосын мына жақта отырған желекпе жұрт шын деп ойлайды. Осы мінетін айналып келген кезде тура бүгінгі қазақтың несі мінезі. Соны алып келіп отыр. Басқа емес анау тура сол жаңағы облыс әкімі анау. Осы жерде мен мынаны айтқым келеді. Бізде өзі шындықтар қызық, шындықтардың ұғымы қызық. Мысалы кезінде Қарапынов деген адам Алматы облысының, Алматы қаласының әкімі болып отырғанда айтыс өткізетін. Сонда айтыс өткізген кезде Қарапыновқа кез келген ақын бір-бір мадақ сөз жаудыратын. Сонда айтатындары жаңағы Қарапыновтың басы дейді, оның алған әйелі Ләйла деген қазақтың қызы ғой. Ол кіммен, кімді алу керек екен, кімге құда болу керек екен, жалпы текті адам кімнен туатындығы жақсы біліп отыр деп мақтайды. Қарапынов түсінбесе де қолшапалақтап отырады соған. Кейін Қарапынов зып беріп белгілі бір істі болып кеткен кезде соны жамандай бастады. Мен осындай нәрсені түсінбеймін өзі. Ол біздің осы классикалық шындық. Неге бізде осы Біз неге осы бір осындай бір нәрселермен өмір сүреміз? Неге біздің өзіміздің ішкі шындығымыздың барлығы бейімделіп тұрады? Неге созылып тұрады? Ішкі таразымыз жоқ. Неге жоқ? Міне осыны осы айтыскер ақындарға осы кез келгенін мен айтпадым десе өтірік болар. Бәрі мақтаған. Ал сол құрапынып кетесе да бірден жамандады. Бізде осы жаңа қыстан сақтақ болғандар болған жоқ па? Ай білмедім мен. Сонда мына желекпелер шын деп ойлайды. Жекшілен жетпей мақта желекпелер шын деп ойлайды дегені де қызық. Сонда анау желекпелік па сонда олардікі? Олардікі жекшілдік қой. Өйткені өздерін қолдап отыр ғой. Өздерін ақша бөліп отыр ғой. Сосын мақтайды да. Ал бұлай желекпелер ана шапалақ соғып отырған, соны көріп отырған халық. Соның біраз бөлігі желекпе. Сонда қалай болғанда да мына бір саяси қайраткердің айтатын сөзі бар ғой. Егер сен біреуді сынай алуға құқысы жоқ елдің, бір оны мақтауға да қақысы жоқ деген секілді. Кез келген мақтау мен даттаудың өзі ол бір дәл ортақ қатынаста болу керек. Мақтауы да сол сай болу керек, оның сынауы да сай болу керек. Бізді сынағанда да қызыл шие қылып оны бір тас деген иттей қылып жындығылып жүруіміз. Дәл орта тұсымен болу керек деген, сонда жекшілер жетпей мақтайды, желекпелер шын деп ойлайды деген, қалай болғанда бүгінгі біздің осы көп саяси өміріміздегі қатынастарға дәл бір портретін ашып тұрған сөз секілді. Кейде осы саяси бір адамдарды да мақтап жатқан кезде оны біз шын деп ойлайтынымыз ол бар шаруа секілді. Екінші тағы бір осындай бір сөз бір өте бір ғажап сөзі: дүние үлкен көл, замана соққан жел, алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер, кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Ал дүние үлкен көл рас, замана соққан жел. Қандай сөз? Алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер, кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Дүние сол қалып. Мыңдаған жылдар болса да сол дүние сол. Солай нос. Сол секілді. Бейне бір. Ештеңе болмағанда, ешбір жақсы дүниеден өтпегендей. Сондай секілді. Қаншама зұлматтарды адамзат бастан, адамның төбе шашын тікірейтетін қандай оқиғалар өтсе де дүние сол. Ештеңе болмағандай. Бәрі орнында. Бәрі қалып кетпегендей. Сен келіп кетпегендей секілдісің. Абай өмір сүргендей. Рас, біз өмірдің басында аяғында емеспіз ғой. Бірақ не дейсіңдер? Бұл енді философиялық мәні тым терең сөз, Сареке. Өзің не айтасың? Сен философияға жақын едің ғой дейсің ғой. Дүние үлкен көл деп отыр ғой енді. Осы жерде, Сареке, қалай болғанда да
biz енді осы жақында Абайды жоққа шығаратын тенденциялар бір пайда бола бастады ғой. Бағана да жаңа айтып жатырмыз, Абайды бір ұлттың сүйегін жастатын тіпті сынаушылар да көп енді, ол ерік өзінде болғандықтан тіпті Дархан мысалы Әбдік Абай неге Қазақты сынағаннан бұрын неге ол сол кезде жаңа нені сынамады? Отаршылдықты неге сынамады? Орыстың өзін неге сынамады? Неге Қазақтың жер жебіріне жетті деген секілді деп пікірлер айтылып жатыр. Енді оны біз Абайды көрде тұрғызып, неге үйтпедің деп сұрақ қоя алмаймыз әрине. Қалай болғанда да әркім әйтеуір әртүрлі пікір айтылуға тиісті деп есептеймін. Бірақ осы жерде мына феноменалды ойлау деген бар. Данышпандық ойлау, кемеңгерлік ойлау, кемеңгерлік арифметика дейтін болсақ, мен осыны кемеңгерлік деп түсінемін. Осы сөз бар ғой, замана соққан жел. Адам енді бір үлкен, кәдімгі үлкен данышпанның сөзі. Қол мен қойғандай ғып айтатын. Көл үлкен анық. Алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқын інілер қатармен өлінеді. Баяғыдай көрінетін анық. Осы феноменалды үлкен бір ойлауды көріп отырмын. Ал сен не дейсің? Дүниенің қазалпындағы суреті ғой. Маған жаңағы дүниенің үлкен көл екендігін айтқанда заманның соққан жел, заманның желі қай жақтан тұрды, солай қарай дүние көшеді ғой. Солай қарай дүние өзгере береді. Кейде заманның желі қатты болуы мүмкін, ол көлді шайқауы мүмкін, ол көлді тасту мүмкін, болмаса жаңағы бетіндегі жақсыларын төңкеруі мүмкін. Кешегі дүниелерді еске алсақ, тарихын еске алсақ ұлттың. Сондықтан осы дүниенің көлі енді айтып бір толастап тыптыныш тұрған сәті жоқ қой. Ол қашанда сол заманның желі жүріп тұрады ғой дүние көлінің үстінде. Сондықтан енді алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқынлер кезекпенен өлінер дейді. Бәрін өлінер. Енді бұл өмірін тіршіліктің айналып тұрған дүниенің заңдылығы ғой. YouTube'dan астрономиялық нелерді, жаңағы роликтерді ашып қарасаңыз, жерді былай алдымен жерді көрсетіп, сосын оны кішірейтіп, осын күн жүйесін көрсетіп, одан жаңағы құс жолы жүйесін, оның сыртынан барып жаңағы бұлттар, жұлдыз бұлттар, оның сыртынан барып бүкіл әлем былай кете береді ғой. Сол кезде сіз анау өзіңіздің алып жер деп отырған дүниеңіздің өзінің тозаңға бергісіз жоқ боп көрінбей қалғанын көрес. Сол кезде жаныңызда, бойыңызда бір сезім пайда болады. Өзіңді осы күнге дейін бір адам деп, өзіңді бір біреуге ықпалым жүреді деп, біреуді ықтырам, біреуді қорқытам, біреуді қуантам деген секілді бір сезімдермен өзіңді бір кісі санап жүрген сәттерің есіңе келеді де, мені қойып күлкің келеді. Биіктен қарау. Биіктен қарау. Мынау жердің өзі, біз тіпті күн жүйесінің өзі жоқ болып кетті ғой мына дейсің ғой енді бүкіл әлеммен салыстырғаныңыз. Сол кезде сен кімсің енді деген сондай бір дүние келеді де, өзіңді өзің іштен ұяласың, өзің өзіңе қынжыласың. Осы істеп жүрген ісіңе, осы арман мұраттарыңа, құндылықтарыңа, осы арман мұраттарыңа түкке тұрғысыз бірдеңелерді ермек қылып жүргеніңе, соның бәрін ойлайсың. Міне менше Абай тура сол жаңағы Юсупті көрмей ақ былай жатқан кезде бүкіл адамзаттың тарихын, болмысын, арғы басынан бергі басына дейін өзінше бір толғанып отырып осы сөзді жазды ау деп ойлаймын. Жалғыз ауыз сөзге, бүкіл Абайдың осы жалғыз ауыз сөзіне бүкіл әлем демалып тұр деуге, бүкіл өмірдің шындығы демалып тұр деуге болады ғой. Бақпен асқан патшадан, мимен асқан қара артық, сақалын сатқан қарден, еңбегін сатқан бал артық дейді ендік сөз. Бағанада біз бақ ұғымын талдадық. Бақ пен қуаныш ұғымдар. Бірақ содан мимен асқан қара артық дейді. Бақ деген не нәрсе екен? Кейде бақ дегеніңіз бір бақ мазмұны жоқ. Әйтеуір бір бұйрық болған шаруа. Бірақ содан бәрібір мимен асқан қара артық дейді. Солай ғой. Патшаданың өзінде де сол қараны артық қой, миы озған адамды артық көріп отыр, интеллектуалдық деңгейді артық көріп отыр. Қалай болғанда да жаңек енді сақалын сатқан қарден еңбегін сатқан бар артық. Осы жердегі маған осы сақал ұғымы ерекше әсер етіп отырған сөз. Керек болса осы мен бір сынап жүрген дүниенің бір геронтократия ұғымы, қарттар билігі деген ұғым. Осы жерде де осы сөздің өзі осы қарт ұғымына тиесілі ұғым ғой деп ойлаймын. Өйткені себебі
баланы арыға шығарып отыр, еңбегін сатқан бала әлде қайда артық дейді. Осы шындап кеткенде мынау қартай қарттық дегеннің сөздің өзі қартаю қазынаға пара нәрсе. Қартаю бір пара, шал болу бір пара. Біз шал кет дегенде сөздерді айтып жатырмыз ғой енді. Шал болу кәдімгі. Биологиялық шал болу ол қарт дегеніміз кәдімгі. Неге паруғым? Қазынаға паруғым, кенен дәулетке паруғым. Кейде шындап келетін болсақ осы бір дүниені алдында да өлеңімізде жазып өткенбіз осы адамзат біреуге біреу пәре беріп жүрсе, біреу біреуден алданып жүрсе, біреу біреуге жағынып жүрсе, осыны жастар жасап жатқан жоқ. Иә. Осы біз шындығындағы да зұлымдықты қарттардан, шалдардан көріп келе жатырмыз. Тура. Қартайған түсініктерден көріп келе жатырмыз. Жас адамның басында кінә жоқ. Осы кім кімге пәре береді? Қартқа бересің, үлкен адамға бересің сен. Үлкен адамға жағынасың. Осы бітей балаға жағынып отқан мен үлкен адамды көрген жоқ. Неге осылай осы? Қарттық деген сөз сол кезде бір қарасаң кері тартпалық. Дүниені бүлдіру үшін. Қирату үшін мағынасында да бар секілді. Сондықтан мына сақалын сату деген мәселе шындығында сақал сауталау дегеніміз, сақалын бұлдалау деген секілді бізде әлі күнге дейін бір сақталып қалған дүние секілді. Осы сақалды жаңағы әйелден ер артық жаңағы деген секілді бір сақалды бұлдау да осы секілді жаңағы. Иә. Сонда әйелдің сақалы жоқ екен деп еді, ол кері айналамыз ба? Осы сақал саудалау қай жерге дейін барады? Екіншіден Шәкәрімнің белгілі бір абайсындаған өлеңі бар. Мен сол жері сұмдық үлкен дүниені айтып отыр деп есептеймін. Сонда Шәкәрім айтады ғой, жаңағы 60-тан ары бармаңдар аңдамай шал болып қалмаңдар. Әрине жаңағы Шәкәрімнің абай осы сөзінде өз өзіне өлім тілеген түрі құрсын деген сыңайда Шәкәрім сынайды. Неге? Бірақ Шәкәрімнің айтып отқан сөзі менше басқарақ секілді. Шал болып қалудан Шәкәрімнің қорқып отырғанын көріп отырмыз. Енді мына Сырымның Есен Темір Бөкеннің Сырымға берген батасында жаңағы арқан қара жердей қара нардай жауыр болсын, мінезің қара жердей ауыр болсын, өкпің жоқ тұтасымен бауыр болсын, иә? Құлағына сыбыр кетпесін, жасың 60-тан 60-қа жетпесін деген мысал батасы бар. Неге 60-тан ары қарай жетпеу туралы айтып отыр? Осы таратқан кезде адамның шындап келгенде мына қартайып қалуы, шал болып қалуы бұл өте бір қиянат екендігін, қиындық шығару екендігін айтады. Осы жердегі сақалын сатқан қайыры ұғымы өте бір ауыр ұғым. Иә. Бұл сақал біз наданға өсірдік ектегі сақалды деген тағы бар ауырайдың. Иә. Сақалға тисе беріңіздер. Иә. Сендер не дейсіңдер? Бақ. Ескең айтсын енді. Сақалдылар жетті. Бақпен асқан патшадан мимен асқан қара артық. Деп әуелі осы алдыңғы бір бөлігіне тоқталсақ, бұл енді былайша айтқан кезде Абайдың өзінің ішіндегі өз көзқарасындағы, өз санасындағы осы бақпен асқан патша мен мимен асқан қара екеуін салыстыра отырып айтқандағысы ғой. Енді сіз өзіңіз ойлап көріңіз. Біз жаңағы Абайды түсінеміз, Абайдың деңгейіне жетеміз, Абайды тәпсірлейміз деп сөйтеміз. Енді қарсы алдыңызда мимен асқан қара Серікбол Қондыбай тұрды дейік. Сосын бағымен асқан патша тұрды дейік. Қайсысы құнды енді? Әрине. Абай айтып отыр, анау құнды дейді. Серікбол. Серікбол құнды деп отыр. Біз қайсысына басымыз тұрып жүрміз? Осы мәселеге келген кезде Абай жаңағы өзінің ұстанымын айтып отыр да бұл жерде. Мен анаған басырмаймын дейді. Бақпен асқан патшаға. Ол бағы болды, сонымен асты дейді. Ал анау жаңағы миымен, ақылымен асып тұр дейді. Патша сол ғой. Патша сол ғой. Анау патша емес, анау патша дейді бұлайша айтқан кезде. Қарартық деп тұр ғой. Иә. Сақалын сатқан кәріден еңбегін сатқан бала артық. Енді бұл туралы сіз жап-жақсы айтып кеттіңіз. Күнделікті көріп отырмыз. Белгілі бір мысалы мүшайра болсын. Ақсақализм. Ақсақализм. Сақализм. Ну енді басқа. Уахабизм деп қойсаңшы. Сөйтіп ұйқасып кете береді. Кез келген жерде жаңағы сақалды деген кезде енді жас үлкеннің несі болмаса да ешқандай еңбегі сіңбесе де жүрген түк қатысы жоқ болса да айту бірдеңесін алып атағын алып күнде сол алдыда жүреді, күнде соны көрсетеді. Сіз енді осы мемлекеттік қазіргі сыйлыққа да жарияланып отқан тізімді қарайтын болсаңыз жоқ қой сонда кілең ақсақалдардың отырғанын көреміз. Жалпы бізде өзі бір сондай дүние де, бұл өзі
таза мемлекеттік сыйлық деген осы біздегі орын ақпалған норма, олар тұрған кезде ала алмайтын әркім біледі. Бұл жерде бірақ сақа саудаға салынып жатқан жоқ, өнер ғой. Ал өнерге әркімнің ақпар тарасы ғой. Өнерге жаста, жасамшыда қатыса береді ғой. Шын өнермен оздырғалы 40-ында да неше түрлі нәрселер жазған адамның ол еңбегі осы жерде қалай болады? Ол бірақ қоғамдағы бір шындықты біледі. Бәрібір де біз ақсақализм ол абсолюттік бір шындық екенін білдіреді. Biz kedi, ben bir uşağlı fenomen dediğim matira makala yazganımda, kazırga çastardın kartlarga orunduk bir orun bir mi koyu meselesinde yazgan edik. Sonuçta sınav bir şaldardın cengi ülkündürdün kazır çastar buzlup bırajatır. Kart çastarga orun ülkündürgü orun bir mittiğin sözüm bir masal retinde etip çok kerşince ülkündür buzlup bırajatır. Çastar orun biri gürültüp. İyi. Biz kuğamdan üçtik sonra kalalımız. Biz Aptus'taki oran bilmeyi alıp arka çaldardan ölçümüzü alıp. Başka şey alamayız. Mırza Tarikesi misal, ben özüm oran bilmeyi mümkün. Orduk da oturmalı. Degen sekildi o. Al. O kusurenci bilmesin. Misal. Şimdi, Bakpen Asqan Patşadan Mıymen Asqa karardık. Sakalın satkan kardeyin, enbegin satkan balardık degen sözdü. Benimse, sonun parkına varıp oturgan Abay aytadı. Sonun sözünün farkına jetken adam sonu solay kabıldaydı. Al jalpı halkta, jalpı tüsünükte biz kalay qoyamız. Kersinşe. Bunun bar kersinşe qoy. Ötkeni bak ben as deken dep ol patşanı sıylamay jürgen adam körgen joq biz misal osu. Şınında kerek qoy. Bolmasa miymen asıp oturgan qara adam, endi aşiyin qarapayım bir adam qoy. Iya, qarapayım bir adam ya miymen asıp otur, ozıp otur. Bırak sonu biri parkına jetti mi? Biri barıp aytti mı osu? Мына патшадан артық. Онда сөз айтылған жоқ. Болмаса сақалын сатқан кәріден еңбегін сатқан балар. Бұл бүгінгі қоғамға күйлеген жаңағы адамдардың бейнесі ғой шын мәнінде қарсымасы. Бірақ осыны парықтай алатын. Егер де бұл дүние қалыптасар еді, жаппай ұлт ретінде қалыптасар еді, егер ұлттық біз санада жалпы ұлт солай түсіне алатын болса, бақпен асқан патшадан мейімен асқан қараны артық көретін болса, соны қабылдай алатын болса санамыз. Yeah. Al kersinşe onun miymen asqan qarağındı kide bakpen asqan patşanın jaqsı körü jaqsı körmeu eki talay närse de ol baq degen ana Quranbaydın aytatını bar qoy baq degen burun adam talqaup şedi qazı talqamaytın bopdı deytin sonduqtan Tospol bidin aytqan dep şey ya şeşen sonduqtan osı meningşe miymen asqan qara nege artıq degen suraq qoyulatın bolsa bak deyken dünyanın özün ıstap tıratın mıy koy. Sana, bolmız. Eğer sen oğan layık olmasan, bırak sol bak ben asıkan patşanın artı jaksı bolatın ben körgüm jok eşkışan. Ütkene, şındığına gelgen de, eğer bolmızsın sayıp olmasa, biz misal nege talpınamız? Bir biyikke talpınamız. Biyikiniz sol bayağı bir jetistike, bir dağınka, bir ataqka bölünsem degen bir aytu, sonday bir pendenin talpınısı koy. Bırak son arsenin, biz kanşalıklı jüge aur eken, kide bolaşaqqa sol närsenin sağan ters aynaldıruğa sebep bolatın närse eken oylay bermeymiz köp jağdayda. Ol mäsele senin bolmısına, senin jasağan şaruwaña şaqpa sol närse. Osıl bak sözünün özüne de. Al miymen asqan qaranın özü sol kezeginde aytılmay jatsa da, bağalanbay jatsa da, onun eñbek uaqıt öte kele bärbir sanal qoğam, sanal adamlar onu arşıp alıp öz biyigine uaqıt koyat dep oylaymın. Bärekel. Tok tilinşi adam saytanı hareketsiz sopu montanı. Tok tilinşi adamnın saytanı. Öte ağır söz. Qalay bolğanda da endi bul özü bar bolsa da bir jalaqtap turatın adam ba sonday bir partiyeti hareketi elestetti. Yani bizdin aqsaqallarımızdın köbü sol tok tilinşiler. Ne adam saytanı deydi. Бар мысалы кезінде Сартр қайсы не деп Сартр ғой Нобель сыйлығының ең алғаш бас тартқан адамның бірі ретінде жазып жүретіндер. Сонда ол неге бас тарттым дегенде мен басында ол сыйлық маған керек еді. Болды. Иә? Мен болған мұқтаж едім. Ақша маған керек еді, бірақ дәл қазіргі сәтте мен өз-өзімді көретін күнім бар. Маған кеш жеткен дүние ретінде деген сөз айтқан. Сол секілді қазір осы бір адам, бір талантты адам бір нәрсеге жүгіріп жүрсе оның салпыншақ темірін емес. Шындығына келгенде оның қаражатына мұқтаж. Ал бірақ тоқ ақшаға бөгіп отырып, саскеңгірдек болып отырып, осы чейін қуып жүрген адамдарды мен түсінбеймін.
Sonun bilinisi var mı? Adamın saytanı koyduğunu. Başka abaydın özü üstüp anıqtama verip otur. Misal endi men her kim özünün kengistiginde öz dengeyinde körödü go ömürdi. Sonda misal endi ötkön nelerde kanşama adibi nege baylanıştı konkurslar boldu misal. Sonun köpçülüğünde bir eşkanday da bir karajatka muhtaj emes, ataqka muhtaj emes birevler jağı jastardın katısıp jatkan nesine kelette koyup betet, baş jüldösün alat, nemese kez gelin jüldösün alat, akşasın alat, sütüp uyalmay, kızarmay jağı jerde otura beret. Осы енді тоқтіленшілік қой осы. Соған не керек? Анау жас өмірді енді бастап келе жатыр, өнерді енді бастап келе жатыр. Және әдемі жазу мүмкін. Ал олар қарамайды, жаңағы ақсақализм бар. Осы екеуі қосылып келеді де біздің қоғамның әділетінің үніне шіріп тұр. Мысалы, бізде сіз жыл сайын қарасаңыз, осы уақытқа дәстүрлі түрде болды, жыл сайынғы президенттің стипендиясы деген стипендия бар. Содағы сіз ең соңғы тізімді қарасаңыз, содағы келген адамның жасы 65-ден 70-ке қарап қалған адам. Бибігүл Төлеген ба, Асанәлі Әшім, іштің іші жоқ жасыратын, бәрі жүреді. Бұл, ал егер солар мысалы шындығында бар адамдар ғой, атағы бар адамдар, өнерін жасаған адамдар, сол өнерінің қызығын көріп те жүрген адамдар. Соған мен сізге айтайын, енді 7-ші үй мен тағы да бір неше үй бар екендігін мен санамаймын, бірақ оның керегі де жоқ. Тағы да Астанадан үй беріліп жатса, соған алуға бейілді. Әй, қазақтың бір жасы бір қамқор көңіл болмайды ғой бізде. Неге сол адамдар мысалы жүре береді? Мысалы сол тізімде жүре береді өмір бойы қарасаң. Марапат та солардың маңында жүреді. Мысалы, не бір мен түсінбеймін мүмкін. Бұл тоқ тіленшілік пе? Тоқ тіленшілік. Тоқ тіленшілік секілді осының бәрі. Сен не сөз қосырлайсың? Ары қарай жылыстай берейік пе? Жылыстайық. Жаман дос көлеңкі басында күн жаса, қашып құтыла алмайсың. Басыңды бұлт алса, іздеп таба алмайсың. Досқа байланысты ұғым, абай енді дос ұғымын көбірек жазды ғой. Жалпы қолдан достық жасап ем дейді, істің бұрындай бұзды бәрі дей ма, не деуші еді? Қолдан достық жасадым дейді енді. Ерболдың достығындағы қатынастарын өзіңіз біліп отырсыз. Көңілім қалды достан да дұшпаннан деп дос ұғымы. Енді қалай болғанда абайдың әрине дос ұғымы абайдікі өте биік, абаймен дос болу деген енді екінің еншісіне маңдайына жазылмайтын бақ деп айтуға болады. Қалай болғанда кемеңгермен дос болу. Ол кемеңгермен дос болу тіпті жауапкершілік. Мағжанның да енді бұл жерде бір папстық ұғымда тұрғыдан бол дегеніңізбен де адамда ақында адамзаттан дос болмайды ұғымы да жай емес секілді. Шындығында келгенде бұл өнердің достық мәселесі, адам адаммен дос. Қалай болғанда да біз осы кейде көбіміз менің досым жоқ деген ұғымдарды көбірек айтамыз. Сатып кетті, үйтіп кетті, бүйтіп кетті деген ұғымды айтамыз. Бірақ абайдың тағы бір өлшемінде достыққа достық қарызы деген ұғым бар. Біз осы достық, сенің досың сенің қалыңды сұрап тұру керек екен, сен үшін қайғырып тұру керек екен, сен үшін жүгіріп тұру керек екен, сен үшін отқа түсу керек екен. Бірақ сол дос үшін біз өзіміз не істеп жүрміз? Осы жауапкершілік деген нәрсе екі нәрсеге де ортақ нәрсе емес пе? Осы жердегі дос ұғымына кішкене не қылатын болсақ, тоқталатын болсақ, дос деген өзі қалай дос болады адам мен адам? Әуелі деңгейі жетіп түсінумен дос болатын шығар. Әлде малмен ба? Дәулет не ба? Ол енді мал дәулетке дос болса, ол түсінбей жетпей өзінің керек үшін, қажет үшін дос болады. Малға достың мұңы жоқ, малдан басқа деп отыр ғой. Сол оның достығы ана малдың иесі болып отырған адам. Қажет болар деген нәрсе ме сонда? Сол ғой, қажеттілік үшін дос. Бір қажеттілік болар деп, иә? Ол оның достығы дос қой, малыңа. Оның достығы жаңағы адамға достық емес, ананың дүниесіне достық қой. Енді оның иесі адам болған соң сол адаммен дос болады ғой. Сол секілді бұл жерде достық ұғымы деңгейі жетіп, түсінісіп, адам секілді шығарын ақтарысып, сөйлесе алу, бірін бірі ұғыса алудан басталса керек. Сол кезде барып, сырлас болған кезде барып, шын достық сол кезде орнайды. Сол кезде барып, қарсы жағыңның жаны күйіп жатса, сенің де жаның күйеді, өйткені түсінесің. Ол қуанып жатса, сен де қуанасың, өйткені қуанышының мәнін түсінесің. Достық деген осындай деңгейде абайдың айтып отырған жақсы досы осы болса да, ал енді жаңағы жаман досы басыңды күн шалған кезде келіп, ортақтасқан боп, қуанышыңда ғана бірге боп,
Al mun kaygıңды түсіне алмайтын, мұңыңды айтпашымаған, қайғыңды айтпашымаған, жылай бересің деген секілді адамдар бұл дос емес шығар деп ойлаймын. Абайдың өзі айтқандай, күн ашықта мойныңда күн жауғанда қойныңда ғой. Иә. Сондай достықтар ғой. Мысалы енді мен айтар едім, досыңа достық қарыз дейді ғой. Енді ол үлкен сөз. Иә, бұл енді саған біреу достық қылса, соған сен де оған достықпен, жылылықпен тіл қату, соған есі қату ол енді адамшылықтың бір міндетін ғой, адамдық парызың былайша айтқанда, қарызсыз. Ал дұшпаның әділ бол дейді қаршан. Иә. Енді қарашы, мынау ең қиын нәрсе. Мен айтар едім, бұл ұстанған адам адамның ең биік кемелденген адам дер едім. Өйткені біз көп жағдайда адам досына достық қарыз жасайтын шығар. Ол жаған достық қылды деп, бірақ дұшпанына әділдік қылу деген нәрсені ол адамның адам жасар еді. Енді тағы бір сөзінде айтып отыр ғой, жақсылыққа жақсылық әр адамсыз, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі деп отыр. Сонда көрдіңіз бе, анау біреу саған жамандық жақсылық қылса, жақсылық қыласың ғой сен тоған, өйткені жаңағы оның жақсылығы көкейіңде, жүрегіңде деген сияқты. Ал енді саған біреу жамандық қылып тұрса, соған жақсылық істеу қолыңнан келе ме? Міне, бұл жерде мен ойлаймын, бір адамдықтың биік категориясын Абай сөз қылып отырған, Абайдың адамдық деген ұғымының өзінің қаншалықты биік екенін біз осыдан көреміз. Дұрыс айтасыз. Абайдың қалай болғанда да жігіттер ойнарзан күл қоғын бағыт өлеңдері, достыққа қатынасты өлеңдерінен біз бір нәрсені бағамдаймыз. Қалай болғанда достық аманат, достық серт, достық уәде, достық кісілік пайым. Сонда айтатын бар, бір жерде отырсаңдар басын қос, біріңнің бірің сөйлесе сөзің тос. Біріңді бірің қизат, құрмет етіп тұрғандай бейне қорқып жаның шошып. Адамның жанын шошытатындай деңгейдегі достық па? Содан сен жаңа бір қыл үстінде тұрғандай содан бір сәт соны ренжітіп алуға дай бізде бір деңгей бар ма? Иә. Бір пышақ үстінде тұрғандай орып сүретіндей бір достыққа қылау түсірмеу жауапкершілігі бізде бар ма? Осы ұғымдар келген үлкен ұғымдар. Не десеңіздер. Дұрыс айтасыз. Енді біздегі досты сол таптау, қалай болса солай секілді бір ұғымдар бар секілді. Достың деген үлкен жауапкершілік қойды ойлаймын, қыл үстіндегі екі адамның бір серті деп есептеймін. Енді қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол, қайғыма байды білесіздер өз. Уайымсыздығыңа уайым дейтін, иә? Қайғы ұғымы жаңағы ер қорғаны не деуші еді? Ер қорған уайым дейді. Жаңағы қалай болғанда да ер қорған есі барлық. Есі бар, дүние қолтарлық деген секілді ғой. Сондықтан мына қайғылыға жақ бол деген мәселесі, мысалы, жақ болу. Осы мына Флин эффектісі деген эффекті бар, білесіздер. 79-шы жылдардағы ол ғылым негізге айналымға түскен. Сонда Флин эффектісіндегі бір ұғым бар. IQ жүйесі, мысалы, IQ жүйесінде қазіргі адамдардың мына күлі беру ұғымы, адамның жеңілдеу ұғымы Флин эффектісі бойынша тым төмендеп кеткен. Мысалы, 70-80 жылдардан қарағанда адамның IQ-ы өте төмен құлдырап кеткен. Біз қазір замана туған сайын, жаңа өмір келген сайын біз білімді бола береміз деген ұғым бар ғой. Керісінше, адамзаттың осы мына қайғысызда сақ болу. Бізде керісінше, мына қайғыдан қашып, қайғысыздыққа күлі беруге жүгіру, жеңілдеуге жүгіру мәселесі тенденцияға айналғандығын айтады. Түйіндейміз ба? Тақап қалдық. Не дейсіздер? Досы жоқпен сырлас, досы көппен сыйлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Енді бұл жерде досы жоғы да, қайғылысы да, бұл былайша айтқан кезде жаңағы азап шеккен, кемдік көрген әлсіз адам. Былайша айтқан кезде. Абай алдында да айтты ғой, жалғыз қалған қалу деген өлгендік деп. Сол секілді бұл былайша айтқан кезде адамға деген бір мейірім бұндағы айтып отырғанның өзі. Досы көппен сыйлас дейді. Досы көппен енді оған достың артық енді дос жетеді енді былайша айтқан кезде. Біз керісінше сол кімнің досы көп, соның маңайына көбірек топталып, топ болғымыз келеді де қысқасы, команданы көбейткіміз келіп, өйткені өзімізге сенбейміз ғой. Дұрыс айтасыз. Ары қарай жылыстай ғой, қайратсыз ашу тұл, тұрлаусыз ғашық тұл, шәкірсіз ғылым тұл, қалай болғанда да. Енді кез келген нәрсенің бір екінші антипод, эквивалент жайлы айтып отыр, онсыз нәрсе болмайды деп. Осы жердегі қайратсыз қалай болғанда ашу,
Ол шындығы бағана да айтып отырмыз. Бір әрекетпен сейілту мәселесі мағынасында. Сосын тұрлап суға шықтылысы ғашықтық, махаббат, құмарлық деген ұғымды біз бір ұғым деп қарайтын жағдайға жеттік. Шындығы бұл үш категория ғашықтық. Ғашықтықта ғашықтық биіктік ұғымы меніңше оған шек қойған жер дегенде ғашықтық жоқ болады. Ғашықтыққа шек болған кезде ғашықтық қирайды деп есептеймін. Сондықтан ол тұл. Шәкіртсіз ғылым тұл, енді сендер шәкіртімсіңдер ғой енді. Мен тұл емеспін ғой деп есептеймін. Өйткені Қытайдың бір мақалы бар екен. Қазақтың қара жалпақ тілінде бұрын шыққан құлақтан кейін шыққан мүйіз озар болатын болса, әке баладан қанша жас кішкентай болса, сонша жас үлкен деген сөз. Өйткені сендердің биологиялық мүмкіндіктерің, уақыттарың, шындықтарың үлкен ғой деп есептеймін. Сондықтан ұстаздың бәрібір де шәкіртсіз тұл болатындығы айдан анық қой деп есептеймін. Осы жерде енді қайратсыз ашу тұл дейді, ол туралы жаңа айттық. Адамның қайратсыздығы жалған ашу тудырады, өтірік ашу тудырады деп тұрған. Енді артында несі жоқ деген сөз ғой, артында ұстап қалатындай тиянағы жоқ ашу ол. Ол ашу қайтқаннан кейін ода түк жоқ, қайрат жоқ болса. Ал екінші тұрлаусыз ғашық тұл дейді. Әуелі ғашық болмақ дегеннің өзі оңай дүние емес. Ғашық болу егер адамның сыртқы сыр сипатына бола ғашық болсаң, ол әрине тұрлаусыз болатыны шындық. Өйткені Абайдың өзінің бір несінде айтады ғой, жалықпайтын дүниесі болмайды адамның деп. Сол секілді ол бәрібір де сыртқы сұлулық, сыртқы болмыс. Бұл енді жаңағы ер мен әйел арасындағы ғашықтық туралы ғып айтатын болсақ, ол бәрібір де уақыт өте келе жаңағы күнде бір нені көре бергеннен, күнде көре берген бір беттен көңіл азып деп сөйтеді емес пе? Сол айтады емес пе жаңағы кім Абайдың өзі? Сол секілді ол несі жоғалады, мәні жоғалады да сол кезде тұрлаусыздыққа келіп орнасыз. Ал шын ғашықтық ол әуелі және достық туралы да осыны айттық. Ішкі болмысты түсінуден, ішкі бір жаңағы сәйкестіктен барып не қылса керек, пайда болса керек. Сонда оның ғұмыры ұзақ болады. Сондықтан бұл жердегі тұрлаусыз деп отырғаны осы ғашықтықтың бір беткі сипаттарына қаратып айтқаны секілді. Енді шәкіртсіз ғалым тұл дейді. Шын мәнінде енді шәкірті болмаса оны кейінге кім жеткізеді? Қожа Ахмет Яссауидің қаншама шәкірті болмаса, не жазған қол жазбасы жоқ, осы күнге дейін жетер ме дүниесі? Дәне келмеген қара жердей ғой. Иә. Сол бағың өскенше тілеуіңді елде тілейді, өзіңде тілейсің, бағың өскен соң өзің ғана тілейсің дейді. Бір не екен ол? Өзгеше сөз. Өзгеше өте сөз. Қалай болғанда бағың өскенше тілеуіңді елде тілейді, өзіңді тілейсің енді, бірақ бағың өскен соң саған өзіңе ғана қажет дейді. Ол қандай баға ренді жауап көрсілікке байланысты дүние секілді. Не десек те, мына айтады ғой, мына Ерлан Жүністің бір жақсы өлеңі бар. Жылағанда көп едім, күлгенде көп едім, жылағанда жалғыз едім деп. Бәрібір адам осы бағыңды бәрібір тілегенмен де адам өзі жалғыз. Шындап келгенде осы сөзді Толстоймен үстейтін болсақ, адамның дейді адамның қайғысына ортақтас болу үшін оған пенде болу, адам болу жеткілікті дейді. Адамның қайғысын ортақтасу үшін адам болу жеткілікті, ал қуанышын ортақтасу үшін сірә періште болу керек дейді. Өйткені біз шындап келгенде адамның қуанышын бір көре алмау адамның бір инсаниятында я бір тақлетіндегі бар шаруа. Тура. Осы бір бар шаруа секілді адамда. Қалай болғанда да біз аяғына жеттік-ау деймін, сөз қосарлайсыздар ма? Жоқ. Айтар дүниеңіз бар ма? Бір ауыз сөз айтып қоштассақ сонымен тәмамдайық. Уақытымызды мақтауға салды. Бағың өскен жетілеуіңді елде тілейді, өзіңде тілейсің. Әрине өскеніңді елде тілейді, өзіңде тілейсің ғой, бірақ біз сол адам сол биікке жетіп аңсаған биігіне жеткен кезде пенделік, пенде екенін сезіп, пенделік жаңағы қызғаныш деген сияқты, басқа деген нәрсе сияқты
керісінше соны құлатумен айналысып кететін нәрсені біз өмірде жиі көреміз ғой, тіпті Абайдың өзінде сол жаңағы сырласатын жан таппай, моласындай бақсының бұл бол тек қана жалғыздығында ғана емес, бүкіл айналасындағы күйді, халді көрсетіп отыр ғой, сондықтан айтар едім. Шын мәнінде бір тұжырымдама сияқты, осы өзінің өмірінде де айтылған бір тұжырымдама сияқты, бүкіл өмірін көрсетіп тұрған сияқты, Абайдың өзінің болмысын көрсетіп тұрған сияқты. Бұл жерде сезіледі. Бақ деген сөзге де бағана да жаңағы не бердік, кішкене түсініктеме бердік. Сол секілді айтар болсақ, мысалы бақ дегеніміз не өзі? Әрбірден соң ойлап көріңіз. Бақ дегеніміз алтын тақ па, байлық па, билік пе? Ал енді сол байлығы, билігі бар, алтын тағы бар адамның өзі бақыттымын деп айтқанын тағы көре алмайсың. Мысалы, оның тағы бір деңгейі не баласы, не жаңағы ата-анасының арғы жағында айтып бір кілтипен болады. Ал егер осының бәрі сай болды дейік мысалы, ол кезде адам тағы бір нәрсені іздейді. Ол нені іздейді дегеніңіз, рухани бір байлықты іздейді екен. Сонда бақыт деген нәрсеміздің өзі қазір енді оны түсіндіргенде адамның түсінігіне байланысты деп жүрміз ғой. Ал шындығында бақыт деген нәрсе бағана да айттық, сізге тәуелсіз дүние болса керек. Ол қонғысы келсе қонат, ұшқысы келсе ұшат. Ал бақ мысалы сіздің неңізге қарамайды. Сіздің шын талант екеніңізге немесе талантсыз екеніңізге қарамайды. Ол қонады. Сол кезде мысалы талант қатар өзіңмен қатар бір талантқа сіз шын мәнінде де осыны жұрт көрсе екен, осыны таныс екен деп оның бағы өскенше сіз тілейсіз. Шын мәнінде адам бәріміз де пендеміз ғой. Ал сол соған ғана бақ қонсын да екінші сізге қонбай қалсын. Бірақ талантың тең деңгейің бірдей. От сол кезде барып анаған деген тілеуім сол кезде ақырласады. Үйткені екінші не басталады? Жаңағы қызғаныш басталады. Ал анау бақтың тұрлаусыз екенін ол да сезеді. Ол өзін өзі тілейді сол кезден. Жұрт тілемесе де, осыдан айырылмаса екен деп. Осы бір адам болмысындағы дүниені қарапайым ғана сөзбен айтқан шығар деп ойлаймын. Рахмет азаматтар. Шындығында келгенде бақ ұғымы бақ деген ұғымға қаншадан болса соншалықты түсінік, соншалықты көзқарас бар деп есептейміз. Бақ жеке адамның тәуелсіз көзқарасы болса керек, өмірге деген көзқарасы болса керек. Енді өлеңде де ол өлшемде жаңағы Маралтай Райымбекұлы бақыт деген атақ мансап болса керек, бақытсыздық күн көруге болады деген секілді. Менің өзімнің жеке пайымымда бақыт адамның жеке еркіндігі мен ішкі жүрегінің тыныштығы деп есептеймін. Қалай болғанда да біз аяғына жеттік. Абайдың әрекет жаңы өзің айтып өткендей, ол өзінің болмыс деген секілді. Абайдың есім сойғаны Абай демесек, Абай шынымен рух пен намыс, болмыс пен мазмұнның аты секілді болып тұрады. Маған адамның аты емес, ол бір намыс пен болмыстың қазақтың белгілі бір ұғымдары мен құндылықтарының атауы секілді болып тұр. Сондықтан да оған Абай болу керек секілді. Жиі-жиі қайталайтын бір сөзім бар еді, сонымен осы сөзді айтып әңгімемді аяқтағым келеді. Әр қазақ баласының сүйгені Алла, сүйінгені әділет, қорқынышы надандық, қорғайтыны азаттық, ал ауруы Абай болуға тиіс деп. Сондықтан құрметті көрермен қауым, біз аяғына да жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Келіп еркін пікірлеріңізді айтып, бүгінгі замана шындығымен дейім дегендерің үшін сіздерге алғысымды айтамын. Қайырлы кеш.